Қайырлы кеш барлықтарыңызға, сәлеметсіздер ме? Қосылып жатыр ақындап. Жанымда, как всегда, Камшат ханым. Қош келдіңіздер, қайырлы кеш, қалайсыздар? Бүгін керемет кеш болайын деп тұр, керемет-керемет жаңалықтар күтіп тұр бізді, баршамызды. Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай, жазып отырыңыздар? Гүлназ ханым, қайырлы кеш. Достарыңызды шақырыңыздар, 22:00-де алжаса бастаймыз. Прямой эфирімізді. Бүгінгі жұма сыйлығын ойнатамыз. Керемет қонағымыз бар бүгін сіздерге. Арнайы шақыртып дайындаған. Сәлеметсіздер ме? Әңгіме айтып отырыңыздар, қалдарыңыз қалай, күндеріңіз қалай өтті, апта қалай бітіп жатыр. Кеш жарық, кеш жарық. Достарыңызды шақырыңыздар, бүгін бізде керемет жұма сыйлығы, осында керемет бахорницаны, не туралы айтып жатырсыздар дейді. Біз жаңа ғана бастап жатырмыз, бүгін жұма сыйлығын ойнатамыз. Одан кейін керемет қонағымыз бар бүгінгі эфирде, сонымен қатар керемет тағы да жаңалықтарымыз бар, сыйлықтарымыз бар, жеңілдіктер бар. Сондықтан да бүгінгі эфирде бізбен бірге болыңыздар. Достарыңызды шақырыңыздар, 22:00-де басталады эфир. 22:00 болып та қалыпты. Қайырлы кеш башыра қосылып жатқандарға. Керемет рахмет дейді. Рахмет, бізде бәрі жақсы, шүкір Аллаға. Аздап бахурница туралы, осында керемет бахурница аппараты, білесіздер, бахур деген негізі хош иіс деген мағынаны білдіреді. Осындай райхатулджанна деген хош иістер бар. Осыларды осы бахурницаға салу арқылы үйде керемет иіспен хош иістендіргіш аппарат десек болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сүннеті болып табылады, жалпы үйде осындай хош иісі болуы. Тек қана бахурды ғана емес, сонымен қатар жаңағындай кастальхинди сияқты өте керемет сондай шөптерді, яғни осымен бахурницамен түтету арқылы үйде антисептический жаңағындай жасай аламыз. Омега 3 витамин. Так, жаңағы конкурс шарттары башасы постта тұр. Шарттардың бірі және бірегейі және ең маңыздысы осы эфирде болу. Ханымдар мен мырзалар, сондықтан да міндетті түрде эфирде болуларыңыз керек. Соңына дейін боласыздар, жаңағындай егер де біз жаңағындай жеңімпазды анықтаған кезде егер сіздер эфирде болмасаңыздар, өкінішке орай біз басқа жеңімпазды анықтауға тура келеді. Сондықтан да ханымдар міндетті түрде эфирдің соңына дейін бірге болыңыздар, жұма сыйлығын ойнатқанға дейін. Скидка бар ма витаминдерге? Әлбетте, бізде жеңілдіктер болып жатыр, және де бұл жайында тағы да толығырақ айтатын боламыз. Барша достарыңызды шақырыңыздар, тағы да 1-2-3 минуттай күтейік, жиналай қояйық баршамыз. Бүгін бізде керемет осындай бахурница ойнатылады, жаңа қосылып жатқан кісілерге. Осындай керемет күміс түсті, осындай әдемі тастармен бейнеленген. Ең маңыздысы бұл жерде бұл электрон, яғни тоқпен жұмыс жасайды. Мындай тоғы бар, өзіңіз қосып қоясыздар, менде төменде қосылып тұр. Мындай өзінің қосатын несі бар. Яғни ешқандай да бір жаңағындай спичка сияқты нәрсемен қажеті жоқ оны түтетіп. Сондықтан да более безопасно, яғни қауіпті. Жұма құтты болсын дейді. Баршамызға мүбәрәк болсын. Осындай керемет аппарат. Кальций бізде бар. Сұрақтарын қойып жатыр екен. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер ақындап комментарийге. Яғни енді кішкене жиналып қалдық, ақындап осы бахурница туралы айта кетейін. Бұл жалпы аппарат қандай? Бізде бұл хош иістендіргіш, яғни аппарат десек те болады. Осындай керемет иістер бар. Мысалы, райхатулджанна деген. Райхатулджанна деген иістер бар, әртүрлі хош иістер бар. Солардың баршасын осы аппараттың үстіне сала қоямыз. Ақындап кішкене ғана бөлігін қоямыз. Міне қазір мен қосайын астын, одан кейін мына жер ысу керек. Ысығаннан кейін осындай иісті сала қоямыз ішіне. Кішкене ғана саласыздар, мысалындай кішкентай пакетиктер бар, оның өзі сіздерге біраз уақытқа жетеді. Қазір мен мына жерге салайын, ысысын кішкене. Ысыған кезде қолмен де байқасаңыздар болады, аздап ысыған кезде сала қоясыздар. Керемет иіс болады үйде. Енді кәдімгідей андай освежитель воздуха қолданасыздар ғой үйде кейбір кезде, қонақ келетін кезде деген сияқты. Бірақ оны қажет етпейді, осыны қолдансаңыздар үйде деген керемет иіс. Жұмыстан келген кезде ароматерапия жасайсыздар үйде, кәдімгідей осындай керемет иістер бар. Қанекей ақындап мына жерде қазір түтетілу басталды. Қазір көрсіздерге камераға көріну керек. Көрініп жатыр ма екен? Көріну керек болу керек. Иіс енді алып кетті, мына жерде сіздерге иісті бере алмаймын өкінішке орай, бірақ міне көрініп жатыр, аздап көрдіңіздер ма қандай хош иіс. Мына жердегі иіс енді керемет айтып жеткізе алмаймын,
өте керемет. Қараңыздар, кішкентай ғана бөлігін салдым, бірақ уже почти бір бөлмені алып кеттіңіз. Сондықтан да сіздерге егер мынандай бір құтысын бірге алатын болсаңыздар, сіздерге біраз уақытқа жетеді. Бірақ осы бахорницаны ертең бүгін сыйлыққа ұтып алатын кісіге біз осындай пакетикті, мына пакетик жартысына негізі толықтай болады. Сондай пакетикті сыйлыққа беретін боламыз. Көрдіңіз бе қалай әдемі түсіріліп жатыр? Мына жерде экранда сіздерге көрініп жатыр, иә. Осы керемет сыйлық сіздерге болады. Өздеріңізге, туысқандарыңызға сыйлық ретінде берсеңіздер, не деген керемет сыйлық болады. Қараңыздаршы, сырты да сондай өте богато смотрится, иә. Сосын ақындап мына жерінен өшіре қоясыздар. Бүгінгі бізде жұма сыйлығында осындай керемет бахорница. Міне, көріп тұрғандарыңыздай суретте де бар. Енді ол үшін де білесіздер, шарттардың баршасы орындау керек, бізді сторисқа салу керек, мынандай посттың астына үш досыңызды, жаңа немесе достарыңызды белгілеулеріңіз керек. Және ең міндетті түрдегі шарт осы эфирде болу, иә. Рандомайзер арқылы белгілейтін боламыз. Біздің осы тұрақты тұтынушыларымыз көбісі біледі. Бұны арқашанда қолдан жүрген кісілер де біледі. Жаңағындай біздегі рандомайзер арқашанда честно болады, дәрі әділ түрде болады. Сондықтан да міндетті түрде біздің конкурсқа қатысып, бар шарттарды орындаңыздар. Шарттарды орындадым дейді Назиуша ханым. Машала, дұрыс. Сұрақтарыңыз болса, ханымдар, жаңағындай жалпы қандай мәселе сізді мазалайды, сол жайында өздеріңіз сұрақтарыңызды қойсаңыздар, кішкене сұрақ жауап ретінде біраз әңгімелесейік сіздермен бірге. Бір апта болды сізді көрмегелі, сіздермен сөйлеспегелі. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, өнімдерге байланысты, немесе денсаулықтарыңызда бірдеме мазалап жүретін болса, сол жайында айта кетсеңіздер. Қанеки, жауап күтеміз баршаларыңыздан. Осында келмей бүгін бахорница бізде сыйлыққа болады. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер, содан кейін барып қазір санаулы минуттардан кейін бүгінгі біздің эфиріміздің қонағын шақыратын боламыз. Оған дейін кішкене тағы да жиналып алайық, иә. Білесіздер, бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының диетологтар ассоциациясының мүшесі, Нұрсұлтан қаласында номер 7-ші емхананың жаңағы салауатты өмір салты дәрігері, жалпы баршаларыңызға негізі инстаграм парақшасы бойынша таныс керемет Гүлбала Есенбек қызын бүгін бізде эфирге қонаққа келеді. Сондықтан да ханымдар, баршаларыңыз бірге осы ханымға өз сұрақтарыңызды дайындасаңыздар болады. Негізі Гүлбала ханым осы дұрыс тамақтану жөнінде, жалпы дені сау және де сұлу сымбатты дене бітімін қалыптастыруда 5000-нан астам қызға өзінің көмегін тигізген осындай керемет диетолог, дәрігер. Сондықтан да бүгін біз осы кісіні эфирімізге шақырдық. Қонақ ретінде біріншіден сіздерге толық ақпарат болсын деген мағына жаңағындай бір ниетпен, сіздерге жаңағы денсаулықтарыңызды қалай дұрыс тамақтану арқылы денсаулығымызды нығайтып, дене бітімімізді сұлу әрі келбетті қылу үшін осындай жаңағындай ханымдарды шақырдық. Алдыңғы аптада білесіздер, иә, баршаларымыз бірге Эльвира ханыммен бірге, иә, хаджам әрі гинеколог ханым Эльвира ханыммен бірге эфирге шығып сіздерден сұрақтарыңызға жауап берген болатынбыз. Бүгін Гүлбала Есенбек қызымен бірге эфирге шығып сіздердің де толық сұрақтарыңызға жауап береміз. Сондықтан достар, шақырып кірмеген адамдар болса кіруге шақырыңыздар, өйткені санаулы минуттардан кейін Гүлбала ханыммен бірге эфирге шығатын боламыз. Иә, Кімшат ханым, Гүлбала ханымды шақырамыз ба? Иә, шақырайық. Қазір Гүлбала ханымды прямо эфирге қосайық. Баршаларыңыз қазір бізге сұрақтарыңыз дайындап отырсаңыздар да болады. Кіріп қалды деп. Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш, Гүлбала ханым. Саламатсыз ба, қалдарыңыз қалай? Менде барлығы жақсы, рахмет. Бізде де бәрі жақсы, шүкір, рахмет. Бүгінгі эфирге қонақ болып келуге келіскеніңізге көп-көп рахмет. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Біздің оқырмандарда қуанышты деген ойдамыз, себебі осындай білікті, өзінің жаңағындай маманы болып табылатын мықты маманмен бірге бізге сұхбат жүргізетінімізге өте қуаныштымыз. Азап толқып тұрмыз. Көп-көп рахмет сізге. Ген рахмет, өте қуаныштымын. Қонақ болғаныма да өте қуаныштымын. Өзімді таныстыра өтсем, иә. Гүлбала Есенбек қызы, Қазақстан Республикасының диетологтар ассоциациясының мүшесі. Өзім Нұрсұлтан қаласында тұрамын. Сол жерде 7-ші емханада салауатты өмір салты дәрігер болып жұмыс жасаймын. 5 жылдай болды жұмыс жасап жүргеніме, және де 5 жылдың ішінде 5000-нан астам қыз келіншектерді арықтатып келе жатырмын, көмектесіп келе жатырмын артық салмақтан арылуына, және де дұрыс тамақтануға әрдайым әрбір қыз келіншекті шақыратын едім. Машалла, керемет.
біз сіздің инстаграмыңызда да көп бақылаймыз, осы қыздарға көп марафондар жүгіріп жатасыз, иә, көптеген қыздардың результаттарын, осы енді керемет керемет результаттарға да көз жетіп жатырмыз де, сондықтан да біз өте қуаныштымыз, ісіңізге береке берсін алла. Енді осы жерде бізде тұтынушыларымыздың арасында қазіргі таңда көп сұрақтар бар, соларды біз жинақтап, енді өзімізге де көп жайрекке жазады, былай ватсапқа да сұрақтар келіп жатады, солардан теріп теріп ең маңызды деген сұрақтарды сізге дайындаған болатынбыз, соларды қойып кетсек, яғни олар тұтынушы біз мына оқырмандарға да қызықты болады деген ойдамын. Жалпы қалай ойлайсыз, осы қазіргі уақытта енді сіздің өз мамандығыңызға да сәйкес болып жатқанда, бізде қазір қоғамда осы артық салмақ деген мәселе көп туындап кетті, иә, мысалы енді сізге осы қыздар да жазып жатқан шығар, осыған не себеп деп ойлайсыз, яғни неге осындай көбейіп кетті? Қазіргі таңда көптеген қыз келіншектерді артық салмақ, ол бірінші мына көп қозғалыстың жоқтығы. Яғни күнделікті дене шынықтырумен айналыспайды, ешқандай жаттығу жасамайды, көбірек жүрмейді, билемейді, иә. Және де одан бөлек мына тамақтарының дұрыс емес дайындалуы. Дұрыс техникамен міндетті түрде дайындау қажет. Қалаған тамағын жаңағы тез арада дайындап жегісі келеді, иә, ол қуырылған тамақтар болуы мүмкін, ол әші тамақтар болуы мүмкін, немесе жаңағы тез дайындалған тамақтарға тапсырыс бере салады. Оның барлық құрамында мына трансмайлар деп айтамыз ғой, біздің ағзада қалып қоятын, яғни ағзада түскен кезде ерімейтін майлар көбейіп кетеді. Сол себепті ағзада қанымызда холестериннің мөлшері, яғни зиянды холестериннің мөлшері көп болған кезде бізде артық салмақ қосылып жатады. Міндетті түрде профилактика ретінде күнделікті жаңағы шамалары келгенше әрбір тамақты дұрыс техникамен жасау керек, иә, яғни ол қайнатты парға пісіріп немесе духовкаға пісіріп, бірақ қуырып жеудің қажеті жоқ, шамалары келгенше балаларына да отбасына да солай дайындап берсе екен деп айтқым келеді. Керемет. Ал енді осы дұрыс тамақтану кезінде сіздерде көп ютубта каналыңызда да, иә, видеолар бар, қандай тамақтар дайындау керек деген сияқты, соның баршасын қараса жаңағындай нұр үстіне нұр болатын еді, иә. Жалпы енді осы дұрыс тамақтану кезінде қосымша белгілі бір дәрумендер ішкен дұрыс па, және ол қаншалықты негізі маңызды? Негізі артық салмақтан арылу үшін әрбір адам өзінің күнделікті тұтынатын калориясынан азырақ тамақ жейді, яғни калорияны азайтып отырамыз, иә, дұрыс тамақтануда, және де арылу үшін. Ал ол кезде білесіздер, біздің ағзаға міндетті түрде қосымша дәрумендер қажет, өйткені бізде тамақпен түгел дәрумендер жетіспейді, яғни қандай да бір дәруменнің жетіспеушілігі пайда болады, сол себепті қосымша бат деп айтып жатамыз, иә, міндетті түрде біз қолданып отыруымыз қажет. Ол жаңағы біздің ағзаға қажетті дәрумендер, мысалы да жаңағы балықтың майы деп айтып жатамыз, немесе D3 деп айтып жатамыз, иә. Күнделікті біз күнге шықпаймыз, таңнан кешке дейін біз жұмыста отырамыз да, сол себепті біздің ағзаға міндетті түрде D3-ді профилактика ретінде күнделікті ішіп отыру қажет. Міндетті түрде жаңағы балықтың майын күнделікті қолданып отыру қажет. Және де одан бөлек те қаншама дәрумендер біздің ағзаға жетіспейтін болса, оның шаштың түсуі пайда болуы мүмкін, көздің көруі нашарлауы мүмкін, иә, адамның денсаулығына кері әсерін тигізіп кетуі мүмкін. Сол себепті міндетті қажет, иә. Сонда дәрумендердің қаншалықты маңызды екенін осы сізден түсініп отырмыз, иә, шынымен де қолдануымыз қажет екен, иә. Енді қандай нақты, мысалы енді көп витаминдер бар, иә, аптекаларда болсын тағы да басқа, нақты қандай дәрумендер сіз мысалы кеңес бересіз, осыларды қолданған дұрыс деген сияқты, құрамы да дұрыс деген сияқты, қандай нақты бір өнімдер айта аласыз ба, кеңес бере аласыз? Иә, міндетті түрде біз құрамына қарауымыз қажет, ең бастысы жаңағы халал болуы қажет бірінші. Ешқандай оның құрамында зиянды, біздің денсаулығымызға тигізетін зияны болмайды ондай дәрумендердің. Және де жаңағы 100% табиғи болғанына мән беруіміз қажет, иә. Ден жасалған немесе сақтау мерзіміне қарасаңыздар да онша прям үлкен емес, да, вот сондай дәрумен қажет. Мысалы қандай деп айтатын болсақ, біз егер шамалары келсе жаңағы анализ тапсыру қажет, иә, деп айтамыз, D3 деп айтамыз, омега-3 деп айтамыз, B комплекс, мысалы B тобынан дәрумендер жетіспесе де біздің ағзада жаңағы адамда стресс пайда болуы мүмкін, мидың жұмысы нашарлайды, есте сақтау қабілеті нашарлап кетіп жатады, және де көздің көруі, иә, А дәруменінің жетіспегенінің өзінде де. Сол себепті міндетті түрде жаңағы біздің ағзаға қажетті майларды да біз әрдайым тұтынып отыруымыз қажет. Егер нақтылап айтатын болсақ, D3, иә, D3-ді біз күнделікті сізге ағзаға жетіссе де жетіспесе де күнделікті профилактика ретінде тұтынуымыз қажет.
ол біздің ағзада сақталып қалмайды, үлкен мөлшерде көбейіп кетпейді. Оның өзін жаңағы айтамыз ғой, 20-дан мысалы 100-ге дейін, иә, соның аралығында нормасы болады медицина саласында, егер білет, білет. Ал егер одан төмен түсіп кететін болса, жаңағы дәруменнің мөлшері төмен түсіп кететін болса, онда ол адамда әрдайым шаршау болады, жұмысына деген ешқандай құлқы қалмай қалады, ешқандай жаңағы есте сақтау қабілеті нашарлап кетеді, одан бөлек барлық жұмысы өзінің ойынан шықпайтын болады. Міндетті түрде д дәрумені күнделікті қолданып отыру қажет. Егер сізде мысалы ағзада, иә, д дәрумені жетіспеген жағдайда міндетті түрде жаңағы тапсырамыз анализді. Егер ол кезде результат төмен болатын болса, біз үлкен дозасын қабылдауымыз керек, иә, жаңағы 5000 деп айтамыз, 10000. Ал егер біздің ағзада дәруменнің жаңағы нормасы қалыпты болатын болса, онда профилактика ретінде 1000-2000 нормасын қабылдап отыру күнделікті. Омега 3, яғни балық майы деп айтып жатамыз, иә, біз ол пайдалы майда. Ал D3-ді сіздер жай ғана сумен ішпейсіздер. Сумен ішсеңіздер, ол біздің ағзамызға пайдасын тигізбейді өзінің, өйткені оны міндетті түрде біз маймен ішуіміз қажет. Яғни майда ерімен болғандықтан біз оны не істейміз, біз оны омега 3-пен бірге ішеміз. Екеуін қосып ішетін болсақ, біздің ағзамызға әлде қайда өзінің пайдасын жақсырақ тигізетін болады, және де сіңімділігі жақсы болады, жақсы жүреді. Менің өзімде профилакт, өзімде осындай жағдай болды. Мен дына мүлдем ішпеген уақытым болды, тапсырдым, менде 7-ге түсіп кетіпті. Аллаға шүкір, 3 айдан бері ішіп келе жатырмын. Дәл қазір менде 42 норма. Яғни менде жақсы көтердім да мен осы дыныш дының нәтижесі менде өте керемет. Қазір өзімді өте жақсы сезінем, ешқандай бас айналу, немесе шаштың түсуі, немесе жағы жұмысқа құлықсыздық деген нәрсе менде жоқ. Дәл солай, егер қандай да бір адам өзінің денсаулығына мұқият қарайтын болса, міндетті түрде дыға тапсырып көрсін, е? Анализ. Сол кезде уже тапсырса да тапсырмаса да міндетті түрде күнделікті ішіп отыратын болса, оның есте сақтау қабілеті де жақсарады, иммунитеті көтеріледі. Жаңағы білмейтін кісілерге айта кетейік, иә, негізі норма 30 бен 90 арасы болады, иә. Сізде енді 7 дегеніміз ол өзінің нормасынан мүлде төмендеп кеткен, соған қарамастан, иә, 42-ге дейін көтеру, бұл енді үлкен көрсеткішті. Білмейтін кісілер мысалы болатын болса, енді жаңа сіз көп айтып кеттіңіз, иә, омега деп айтасыз, негізі ол балық майы, иә. Енді осы дұрыс тамақтануға көшкен кісілердің көбісі, әйелдер болсын, қыз келіншектер болсын, жаңағындай майдан бас тартқасын, олар айтады да, омеганы ішсем толысып кетемін, одан әрі менің жаңағы салмақ қосады, сіз неғып маған беріп жатырсыз дейді да омеганы. Дұрыс емес ой, өйткені адам қандай жағдайда артық салмақ қосады. Егер сіз мысалы мүлдем рационнан дұрыс майларды алып тастайтын болсаңыз, жаңағы омега балық майын алып тастайтын болсаңыз, ГХИ майы деп жатамыз, тағы да пайдалы майлар, иә, соларды алып тастайтын болсаңыз, сізде гормондық өзгерістер пайда болады. Яғни жаңағы менструацияның келмей қалуы, иә, циклдың бұзылып кетуі, немесе мүлдем келмей қалуы мүмкін да, және де жаңағы босану, бала босану деген нәрседен жаңағы айырылып қалуыңыз мүмкін. Одан бөлек жаңағы ТТГ, ТТ3, ТТ4 деп енді көбісі солай ғана біледі гормондардың өзгерістерін. Соның бар кезде де, егер сіз дұрыс тамақтанамын, мен арықтаймын, мен артық салмақтан арыламын деп ешқандай май ішпейтін болсаңыз, май қолданбайтын болсаңыз, онда оның барлығы төмен түсіп кетеді. Яғни гормондық бұзылыс болғанда керісінше салмақ түспейді, керісінше салмақ қосылып кететін болады. Олай дұрыс емес. Біздің рационда дұрыс емес майларды біз алып тастауымыз қажет. Жаңағы қуырып дайындауға болмайды, өсімдік майларын қолданбаймыз, иә, бірақ омега 3-ті біз күнделікті қолданып отыруымыз қажет. Әрбір дәруменнің, біздің ішіп жеп жатқан тамағымыздың барлығы дәрумен ғой, оның барлығы дұрыс қорыту үшін, дұрыс біздің ағзамызға сіңуі үшін біз міндетті түрде осы омега 3-ті іш арқылы сіңдіре аламыз, сол дәруменнің барлығы. Өйткені жартысы майда ериді, жартысы суда ериді, сол себепті міндетті түрде. Одан кейін тағы да біздің осы тұтынушыларымыздың арасында ең көп танылған, жаңағыдай кең таралған десек болады сұрақтың бірі, ол омега мен D3-ді жазды күні ішуге болмайды деген бір ұстаным алғанда, яғни D3 ол солнечный витамин, біз ол жазды күні күннен и так аламыз деген сияқты айтады да, бірақ негізінде оның қаншалықты зиян екенін, және де жазды күні де ол жаз қыс деп таңдамайтын нәрсені, соны айта кетсеңіз. Жоқ, ол мүлдем таңдамайды. Сіз жаз болсын, қыс мезгіл болсын, мысал ретінде айтайын, мен мысалы Нұр Сұлтан қаласында тұрамын ба, бұл қалада күн жоқ деп айтсам да болады.
жаздың өзінде бір 10 күн күн көреміз ба, көрмейміз ба, оның өзі біз таңнан кешке дейін жұмыста отырғандықтан, мысалы таңертең сағат 8-де кірсек, кешкі сағат 6-да шығатын болсақ, біз біздің ағзамызға қажетті күнді біз ала алмаймыз ол күннен, да? Дәл солай, егер жұмыс жасайтын болсаңыз, таңнан кешке дейін бір офиста істейтін болсаңыз, сіз қыдырып жүрмейсіз ғой мысалы далада, иә? Далада өзі күннің жаңағы пайдалы күннің излучениесі деп айтамыз ғой, иә? Соның уақыты мысалы сағат 10 мен 11-дің арасы, иә? Сол уақытта шығып үлгерсеңіз үлгердіңіз, үлгермесеңіз болды да, ары қарай сіздің ағзаңызға ол күннен келетін дәрумен жетіспейді. Сол себепті де және тек қана күннен ғана емес, негізі жеміс жидектерден де құрамында бар. Д-ның жаңағы Д дәрумені сол жеміс жидектерде де бар. Бірақ сіз ол жеміс жидектерді таңнан кешке дейін өзіңіздің балаларыңызға беріп отыра алмайсыз қой. Қажетті мөлшерде беріп отыра алмайсыз да, егер сіздің ағзаңызға қажетті дәруменді сіз бір күнде толтырғыңыз келсе, сіз бірнеше килограмм жаңағы алма немесе бірнеше килограмм жаңағы алмұрт жеуіңіз қажетті, вот сол кезде ғана сіз өзіңізге бір күнді қажетті норманы орындай алуыңыз мүмкін д дәрумен. Ал былай алып бір капсуланы мысалы да, енді д дәрумен бір капсула немесе бір капля деп айтамыз, иә, соны бір рет қана қолданыңыз, болды, сізге бір күндік норма жеткілікті. Ол сақталмайды да біздің ағзада. Күнде күнде сіз фрукты жаңағы жеміс жидекті жеп отыруыңыз қажет, күнде сіз таңнан кешке дейін күннің астында отыруыңыз қажет, немесе күнде жаңағы бір капсуладан дәруменді ішіп отыруыңыз қажет. Қайсы сізге жеңіл, өзіңіз таңдаңыз да. Енді және де күнде таңнан жазда мысалы да, сіз оның мысалы қазір 5000 дозасын ішетін болсаңыз да, енді медицинаны түсінетін адамдар біледі, жазда 2000-3000 дозасын ішсеңіз болады, иә? Ал мезгілінде немесе басқа мезгілдерде сіз оның дозасын көбейтсеңіз, ол өзіңізге пайдалы болады. Және де оның ертең шынымен менің ағзамда көбейіп кеткен жоқ па деген сізде күмән болатын болса, сіз анализ тапсырып ақ оны көре аласыз. Негізінде ол тегін тапсырылады. Аха, негізі D3 күніне 3-4 есе тез усваивается дейді ғой жаңағындай. Сондықтан да ол көбейіп кету деген нәрсе негізі енді болмайды көбіне бізде жағдайларда көп кезде. Сол себепті күнде біз күнде ішіп отырамыз. Солай мен жаңағы 42-ге көтердім да өзімнің нормамды. Мүлдем ішпей қалдым. Менікі жаңа 42-м 7-ге дейін түсіп кетті да уақытында. Өзімнің нормамнан түсіп кетті. Өйткені мен ішпей жүрдім. Шынымен де маған күн көмектеседі ма? Мысалы мен 2 ай болма, отпускта болдым. Күннің астында, судың астында жүрдім, бірақ маған оның ешқандай әсері еткен жоқ, өте аз әсер. Сол себепті міндетті түрде ішіп отыру қажет. Машалла, көп-көп рахмет жауаптарыңызға. Енді әзірше уақыт өте тығыз ғой, сондықтан да осы ең маңызды деген, ең осы өзекті деген сұрақтарды қойып алуға тырыстық. Енді осы эфирге кіріп отырған хандардың арасынан да кішкене сұрақ жауаптарды алсақ, иә, олар мүмкін бір сұрақтары бар шығар. Сол сұрақтарыңызды қойсаңыздар Гүлбала ханыммен бірге, иә. Гүлбала ханымда уақыты тығыз, сондықтан да барынша тез тез сұрақтарыңызға, яғни дайындап осы жерде қоя қойсаңыздар, содан кейін барып біз жауап берейік барынша, иә, хандар. Жалпы енді сол дұрыс тамақтану кезінде осындай витаминдер, дәрумендерді қолдану қаншалықты маңызды екенін түсінді деген ойдамын, иә, біздің оқырмандар да. Сізден де бізге қыздар бүгін келген шығар, иә, қонақ болып бүгінгі біздің эфирге. Жалпы омега болсын қаншалықты пайдалы май екенін оны түсіндік, иә, баршамызда. Сондықтан да жалпы сіз өзіңіз осы өнімдерді қолданасыз ғой, иә? Мен осы айттым ғой, 3 ай бойы мен өзім осы Д3-ді көрсеткеннен алып жүрмін, яғни сіздерден алып жүрмін. Сіздердің мен клиенттеріңіз деп айтсам да болады, өйткені өзімнің жаңағы емханамда да бүкіл қыздар тек сіздерден ғана алып жүр, өйткені барлығы біледі халал өнім екенін. Және де міне қазір менің ішіп жүргенім осы 5000-дық дозасы. 5000-дық дозадан мен 7-ден 42-ге дейін көтеріп алдым өзімнің Д3-імді. Ал басқа нелерді мен білмеймін, мен көрмедім. Мен аптекадан да алуым мүмкін, бірақ олардың бағасы сіздерден әлдеқайда қымбат. Сіздерде өте арзан бағасы, бірінші өзіме ыңғайлы, өзіме қолайлы, және де сапасы өте керемет екен. Сол себепті мен осы дыны ішіп жүрмін. Міне көріп тұрсыздар, иә, өте аз қалды жаңағы құрамында. Күнделікті сіздер де қолдансаңыздар болады профилактика ретінде. Одан бөлек мен осы дымен бірге осы омеганы ішіп жүрмін, омега 3-ті. Омега 3, өйткені мен күнделікті таңнан кешке дейін май жеп отыра алмаймын, дұрыс майларды жеп отыра алмаймын, немесе күнде мен балық алуға жағдайым жетпейді. Сол себепті де қайлысы осы жаңағы дәрумендер.
пайдалы дәрумендер, өзінің ағзама пайдалы күнделікті ішіп жүретін дәрумен. Одан бөлек мен қаразерен ішіп жүрем. Өйткені қаразерен майын не үшін мен ішемін, бұл қаразерен гормондарды жақсы реттейді. Гормондық менде ТТГ деп айтамыз, ғой, щитовидка деп айтамыз, е, щитовидка. Вот соның негізгі нормасы 0-ден 3,5-ға дейін, я нормасы. Максимум 4-ге дейін, да? Ал менде 12-ке 7-ге дейін көтеріліп кетті. 3 ай бұрын көтеріліп кетті, дәл қазір менде 6-ға түсті. Яғни маған эутирокс ішуін қажет деп айтты дәрімен жаңағы. Айтты, бірақ мен оны ішкен жоқпын. Өйткені қорықтым, ол гормондық дәрі, я? Гормондық дәрі. Ама қосып алам ба деген бір жағынан қорқыныш болды. Сосын өзімнің жаңағы өзім дәрігермін ғой. Мен білемін, егер сенде қандай да бір басқа дәрумендердің мөлшері түсіп кеткен жағдайда, сенде міндетті түрде гормондық өзгерістер болады. Яғни гормонның жаңа көтерілуі, щитовидканы. Сол себепті осы қаразерен мен осы 3 айдан бері ішіп жүрмін, және де менде осы гормон 12-ден қазір 6-ға түсті. Яғни 3 айда мен 6,5-ға дейін түсірдім. 12-ден 6,5-ға дейін түсірдім. Енді ары қарайда мен ішіп келе жатырмын, ешқандай гормондық дәрі ішкен жоқпын, тек қана өзімнің ағзамдағы жоқ дәрумендерді толтырдым. Сол арқылы да мен гормондарды деп жатырмын. Қазір менде айтам ғой, цикл барлығы реттелді, және де көзімнің көруі жақсы. Ең бастысы көзімнің көруі жақсы. Одан бөлек менің тағы да бір эликсир деп айтсам да болады, на ара сүті. Осыны өте көп қыздар мақтады. Шынмен де нәтижесі бола ма, болмай ма екен деп, өзінде алып көрдім, нәтижесі бар. Мінекей, осылай дәм өте тәтті, өте қатты тәтті. Бұның құрамында тек бал емес, бұның құрамында пыльца деп айтамыз қой. Жаңағы араның ұясы, араның... Соның барлығы бар. Құрамында оның бұл балдың ішінде, бұл эликсирдің ішінде сіздің ағзаңызға қажетті Б комплекс деп айтып жатамыз ғой. Біз әрдайым мен қыздарыма айтамын, міндетті түрде Б комплексті ішіңіздер деп, иә. Б-да жаңағы Б1, Б2, Б5, Б6, Б12, Б9 деп айтамыз ғой. Соның барлығы осының ішінде бар. Бұны сіз балаңызға да берсеңіз болады. Бұны сіз өзіңіз де ішсеңіз болады, иә? Жүкті болсаңыз да, емізетін болсаңыз да ешқандай кері әсер жоқ. Табиғи өнім. Табиғи жаңағы арадан, иә, араның өнімі деп айтсақ та болады. Ешқандай қарсы көрсеткіштер жоқ. Қолдансаңыздар болады. Кәдімгідей көтереді сіздердің есте сақтау қабілеттеріңізді, күнделікті жұмыста состояние болады адамда. Соның барлығын реттеу үшін сіздер осыны қолданып көріңіздер міндетті түрде. Бағасы қымбат емес, және де сіздердің ағзаңызға қажетті бүкіл дәрумендерді осы арқылы, және де мына майлар арқылы аласыздар. Бұдан бөлек, сіздер балаларымызға қандай дәрумендер берсек болады деп сұрап жатасыздар ғой, иә? Сіздер өздеріңіздің балаларыңызға да дәл осы дүкеннен өздеріңізге қажетті дәрумендерді аласыздар. Мен айтып жатырмын ғой, қанша айдан бері мен өзімнің балама да міне екеуі қосылған, мына жерде қараңыздар, омега 3 пен витамин D3. Екеуі бірге, яғни екеуі бір капсулада, ондай жаңағы біз айтамыз ғой, баламызға майды қалай береміз, майды ішпейді олар деп ше, мінекей капсулада дәл осылай кіп кішкентай, тез жұтуға ыңғайлы, балаларға да ыңғайлы. Қолдансаңыздар болады, балаларыңызға берсеңіздер. Мына жерде қаразере, қаразерені де балаға беруге болады. Мына жерде омега мен жаңағы D3, бұны да балаға беруге болады. Ешқандай қарсы көрсеткіштер жоқ қыздар. Еш қорықпай қолдана берсеңіздер болады. Керемет. Жоқ, бұрынағы ара сүтін өзінің мысалы құрамындағы айтып жатырмыз ғой, маточное молокосы бар деп, иә. Соны бұрынғы кезде королевское желе деп атаған екен. Себебі оны барлық адамдар өздеріне жаңағындай ала алмаған екен, өте қымбат бағалы болған екен. Сондықтан да қазір енді бізде ондай заман емес, бірақ соның өзінде қаншалықты бұның бай, витаминге бай екенін көрсетіп тұр да, өзінің атауын өзі. Бар екен. Енді кішкене комментарияларға жауап беріп жүрейік. Қазір мына жерде сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Гүлбала ханымның яғни уақыты тығыз, сондықтан алтын уақытын бөліп келгеніңізге көп рахмет. Барынша сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Омега жайында болсын, жалпы дұрыс тамақтану жайында болсын, қайдан аламыз витаминдерді жазыңызшы дейді. Жалпы көркем дүкенде бұл витаминдердің баршасы бар. Бізде міне жаңа Жұбала ханым қолданып отырған омега да, қаразереде, D3, даже ара сүтте бізде баршасы бар.
бар. Және де бүгінгі біздің эфирге осы кіруші хандарға бізде арнайы жеңілдіктер және де сыйлықтар бар. Сол жайында жалпы біз осы өнімді иммунбокс ретінде шығарған болатынбыз. Үш өнімді бірге не себептер, ана біз себептерін айтып кеттік, қаншалықты пайдасы зор екенін және бір-бірлерімен қалай тығыз байланысты екенін, мысалы D3-ді омегасыз ішетін болсаң, сол дұрыс усваиваться етпейтіндігі де жайында айтып кеттік. Сондықтан да осындай бірге біз иммунбокс ретінде шығарған едік. Сондықтан да осыны бірге алып алсаңыздар болады. Болған бізде қазір керемет жеңілдіктер болады, біз эфирдің соңында бұл жайында айта кететін боламыз. Көп сұрақтар келіп жатыр екен, Эутерокс маған да іш деген дейді, ішпесем болады ма дейді. Енді Гүлбала ханымның жаңағы результатына қарап, қара зелені қолданып көрсеңіз, сізге де Эутерокс ішпей қоюға болады. Міндетті түрде одан бөлек жаңағы қосымша D3 мен омеганың нәтижесін білу қажет, иә, результат. Егер сізде витаминдер аз болатын болса, дене ағзаңызда, иә, жаңа жетіспеушілік болатын болса, соның барлығын көтерген кезде гормон түседі. Ал сізде егер гормон мүлдем түсіп кеткен болса, онда оны сіз эндокринологпен ғана жаңағы келісу арқылы шеше аласыз ол сұрақты. Тағы мен бір нәрсе сұрайын деп едім, осы парақшаға мен өзімнің қыздарым өте көп келіп жатыр. Солардың барлығы айтады, бізге қандай да бір сыйлық болады ма, бізге қандай да бір жеңілдік болады ма, айтып көріңізші, сұрап көріңізші, біліп беріңізші деп жатыр. Соны сұрағым келген еді сіздерден. Менде қандай жеңілдік бар ма? Жалпы иә, әлбетте сіздің оқырмандарыңызға да, бүгін біз эфирге кірген өз оқырмандарымызға да осындай керемет жеңілдік дайындап қойдық. Алдын ала бұндай нәрсе примерно болатынын білдік. Сондықтан да негізгі бағасы, қараңыздар, омега 160 капсула, иә, қара зере 160 капсула, D3 60 капсула. Бұл витаминный комплекс иммунобокс сізге 2-2 жарым айға жететін витаминный комплекс. Өйткені қара зерені сіздер омеганы күнін 2 мезгіл қолданса 80 күнге жететін осындай витаминный комплекс негізгі бағасы 13490 теңге. Яғни басқа танымал, мысалы айтпай ақ қояйын аттарын, бірақ сол жерде омега сататын, қара зерені сататын жерлерден бір құтысын сіздер 20-30 мыңға аласыздар. Ал бұл жерде бізде үш өнім 13490 теңгеден. Негізгі бағасы сондай еді, бірақ бүгін Гүлбала ханымнан келсеңіздер, бүгінгі эфирде төлем жасайтын болсаңыздар, иә, бүгін міндетті түрде сіздерге жеңілдікпен осы үш өнімді небәрі 11890 теңгеге жеңілдікпен бере аламыз. Осындай керемет сыйлық сіздерге болсын. Бүгінгі жұмада да біз сіздерді қуантайық дедік. Сондықтан да 13490 теңге деген өзі негізі арзан бағада үш өнімге 2,5 айлық витаминный комплекс. Қараңыз, ешқандай да бір ондай нәрсеге сіз жеміс жидектерге, жаңағындай мысалы омеганың күндік дозасы дейді да, лосось, скумбрия сияқты балықтардың 2-3 кусочкін ішу керек дейді да. Ондай балықтың бір кусочкінің өзі қанша теңге тұрады, сіз ойлап көріңіз. Ал бұл жерде сізге небәрі осы 13490 теңге, бірақ бүгін Гүлбала ханымнан келгендеріңіз үшін және бүгін біздің эфирде болған ханымдарға арнайы жеңілдік жасадық, 11890 теңге болады. Және де бұл соны емес, егер дәл бүгін осы эфирде, қазір осы эфирде 12:00-ге дейін егер тапсырыс беретін болсаңыздар, сіздерге осындай маска пленка қара зере қосылған сыйлыққа болады. Қараңыздар, сіздерге 11890 теңге жеңілдікпен бейнелеп жатырмыз екі комплекс, осы бір комплексті. Одан кейін барып еще мындай қара зере қосылған маска пленка. Бұл жайында да негізі Гүлбала ханым жақсы біледі, өйткені бізден алғаныңыз есіңізде бар, қолданыңыз қалай екен, иә, керемет өнім. Бұл сіздерге де бір 15-20 рет қолдануға жетеді. Қараңыздар, алдыңғы жылы біз Гүлжан ханыммен бірге эфирге шыққан едік, осы бет әлпеті бойынша косметолог ханым, хаджам ханым сол кезде айтқан болатын, мынандай жасыл болатын болса өнімнің қаншалықты табиғи екендігін дәлелдейді. Яғни қараңыздар, сонда сіздер осы керемет табиғи өнімді өздеріңіздің бет әлпеттеріңізді әсемдейтін, одан әрі нұрландыра түсетін нұрлы жүздеріңізді осындай керемет маска пленканы сіздерге сыйлыққа береміз. Бірақ бұл тек қана бүгінгі эфирде сауда жаңағындай бізге төлем жасаған, алам деп бізге дайректа жазған қыздарға ғана сыйлыққа болады. Бірақ басқа күндерде Гүлбала ханымына келдік десеңіздер, сіздің оқырмандарыңызға, сіздің марафонға қатысып жатқан қыздарыңызға мотивация болсын, одан әрі қарай өздерін жаңағындай жүзуге, арықтауға одан әрі мотивация болсын деп осы үш өнімімізді, керемет үш өнімімізді 11890 теңгеге береміз. Сондықтан да ханымдар, бүгін үлгеріп қалыңыздар, бүгінгі эфирде ғана осындай бізде жеңілдікпен осындай керемет маска пленка сіздерге сыйлыққа болады. Рахмет. Міндетті түрде тағы да қыздар айтатын боламын, бұндай жеңілдікті жіберіп алмау қажет. Қыздар, бұл бір беретін жеңілдік, ары қарай білесіздер, бұндай масканың бағасы қанша тұратынын білесіздер, иә. Біздің денсаулығымызға, біздің бет әлпетімізге әрдайым біз жас көрінуіміз қажет. Білесіздер, арықтаған кезде де адамның беті жаңағы әжім пайда болып кетеді, иә. Ал егер өздеріңіздің
сіздеріңізге лимфодренаж, мен өзім үйрететін болам. Ең бастысы осы масканы алатын болсаңыздар, ертең маскамен қалай жаңағы жұмыс жасау керек екенін, қалай әжімнен құтылу керек, немесе әжім арықтаған соң болдырмас үшін мен міндетті түрде осы маскамен сіздерге көрсететін болам. Мен қалай жасау керек, қалай жағу керек, қалай әжім пайда болмас екен. Ең бастысы дәл қазір бұл мүмкіндікті жіберіп алмай беріп, иә, сосын маған жазсаңыздар болады. Гүлбала ханым, мен тапсырыс бердім, мінекей бірге жаңағы ары қарай да арықтап бірге жұмыс жасасақ деп сенемін сіздермен. Иә, күтемін сіздердің барлықтарыңызды. Сондықтан да бүгінгі эфирде тапсырыс беріп үлгеріп қалыңыздар. Осындай керемет сіздерге Гүлбала ханым еще плюс бонус беріп жатыр. Сіздерге қалай мына массаж жасау керек, бетке әлбет күтімді жасау керек айтып беремін деп жатыр. Енді мына жерде тағы бір кісі сұрақ қойған екен. Гүлбала ханым, қалыңыз қалай дейді, сіздің марафоныңызға үздіксіз 3 ай қатысып керемет нәтиже алдым дейді, рахмет сізге деп жатыр. Сұрағым, неше түрлі компанияның дәрумендеріне сенуге болады ма, мысалы МВ және тағы басқасы дейді. Барлығын мен кезінде қолданып көргенмін. Бірақ дәл қазір мен осы жаңағы көркем дүкеннен алып жүрген, иә, 100% табиғи, бастысы халал. Менің ағзама, менің күнделікті ішіп жүргеніме және де 100% сенімді, сертификатталған, сертификаттар менде жетерлік, маған барлығын жіберді, көрдім, таныстым. Шынымен де сендім, алдым, қолдандым, нәтижесін көрдім. Сіздерге де көрсете аламын, даже әрбір анализдердің нәтижелері бар да менде. Кезінде қанша қазір қалай өзгерістердің барлығын көрсете аламын, егер сенбеймін десеңіздер. Бірақ осы көркем дүкендегі дәрумендердің барлығы 100% табиғи болғандықтан сіздердің ағзаларыңызға тек қана өзінің пайдасын тигізетін болады. Басқа компанияларда бағасын білесіздер, 4-5 есе қымбат. Бұндай арзан да, бұндай 3 нәрсені сіздер олай арзан ала алмайсыздар да, еш жерден таба алмайсыздар ондай арзан бағаны. Сіз басқа фирмадан жаңағы 15 мыңға, бір 20 мыңға, 30 мыңға алуыңыз мүмкін бір дәруменді, бірақ ол сізге ертең пайдасын бермеуі мүмкін. Сосын ренжулеріңіз мүмкін, неге былай деген сияқты, мен осы Д дәрумен іштім ғой, немесе омеганы іштім ғой, неге маған пайдасын бермеді деген сияқты ше. Ал мен сіздерге қазір кепілдік беріп отырғаным осы көркем дүкен, яғни осы жерде арзан бағада аласыздар, қолданасыздар және де сеніммен маған жаза аласыздар. Мінекей осынша ай іштім, мінекей нәтижесі деп даже коммент жаңағы отзывтарыңызды жазсаңыздар да болады. Қай жерден шыққан өнімдер деген сұрақ келіп жатыр. Бұл бізде Балин деген турецкий компанияның өнімі, яғни баршасы сертификатталған 100% халал, яғни турецкий өнімдер негізі халықаралық аренада да өте қатты бағаланады сапалылығымен. Бұл сертификаттардың баршасын біздің парақшадан да көре аласыздар. Сонымен қатар бұлардың баршасы бізде суық отжим дейді ғой, яғни холодный отжимнан алынған, яғни бүкіл ішіндегі эфирный масла, яғни майлардың баршасы өзіне сақталған. Сондықтан да ешқандай сапа жөнінен бұл басқа бір өнімдерден кем түспейді, артық болмаса. Сондықтан да шынымен результат көрген әйелдер, бізде аналар өте көп, сондықтан да ешқандай қорықпай қолданса болса болады. Бұл туркиялық өнімдер бізде. Мына жерде әсем деген ханым жазып жатыр, әсем ханым бізде осы бізден өнім алып 11 жыл бойы сәби күткен ана еді, осы кісі бізден өнім алып жақында жүкті болдым деп жазған ханым, біз танып отыр. Мына жерде ақшаны кімге саламыз дейді. Бүгін иә тапсырыс берсеңіз міндетті түрде сізге орын аламыз, бірақ бізде айта кетем бір шарт, бізде орын саны шектеулі, 20 ғана орынға, 20 ғана кісіге бүгінгі эфирде сауда жасаған кісілерге осындай маска пленканы сыйлыққа береміз. Одан кейін бізде енді өкінішке орай 20 ғана адамға осындай нәрсені қойдық. Сондықтан да бүгінгі эфирде үлгеріп қалыңыздар тапсырысап. Қазір мына жерге номерді прикрепить етемін, сол жерге серкаспи перевод арқылы сөйлесеңіздер болады. Жаңағыдай ғана чекті дайрекке жіберсеңіздер болады, ватсап номерға жіберсеңіздер болады. Әсем ханым, сізге де алла разы болсын, иншалла сізбен бірге бір эфирге шығу нәсіп болсын. Мына жерде жазып жатыр екен, кімшат ханым бізге қойып қоясыз ба каспи нөміріне? Жақсы, тағы да сұрақтарыңыз болса қойып алыңыздар Гүлбала ханымға, керемет деп жатыр. Біздегі номерді 705 жаза қойсаңыз жүргенмін. Бүгін ғана, дәл бүгін осы эфирде тапсырыс берген кісілерге мен айтып кеткен сияқты қара зере қосылған масканы біз сыйлыққа береміз. Гүлбала ханымнан егер басқа күні келетін болсаңыз, сіздерге 13490 теңгенің осындай 3 бокс, яғни 3 өнімді, біз иммун бокс деп аталады, осы боксты небәрі 11790 теңге береміз. Және де бүгін тапсырыс берген кісілерге осындай жеңілдік болады, одан кейін барып бізде бұндай жеңілдіктер болмайды. Сондықтан да міндетті түрде барынша осыны пайдаланып қалыңыздар. Маған қалдырыңызшы, мен ертең төлем жасаймын дейді.
сіздер дайректерді жазып қойсаңыздар болады, және де егер де қазір қаражат жетпей тұратын болса, 1000-2000 теңге болса да оплата жасап қойып орын алып қойыңыздар, иә, өйткені ешкімге обидно болмасын, қандай қандай не деген сияқты, қанша уақыт қолдану керек дейді. Жалпы қараңыз, бадыларды Гүлбала ханым білесіз ғой, 3 айдан 6 айға дейін қолдану керек, иә, осы жайында айтып кетсеңіз, жалпы қанша қолдану керек деген. Мен дәл өзім қолданып жүргеніме 3 ай болды. Мен әрі қарай беремін, өйткені 40 ол мен үшін аздау. Мен жаңағы 90 дедім ғой, соның аралығы кемінде мен 70-ке жеткізуім қажет. Яғни тағы да 30-ға мен көтеруім қажет, иә? Тағы да ай кемінде ішуім қажет. Одан әрі қарай мына жаңағы 5000-дік дозасын мен азайтып, немесе осы 5000-ді мысалы 3 күнде біреуін, немесе 2 күнде біреуін, иә, дәл солай іше берсем болады. Ол да менің ағзама профилактика ретінде әрі қарай да дәруменнің түсіп кетпеуі үшін мен оны қабылдауым қажет. Бірақ дыны мен тек сумен іше алмаймын, ол сіңімділігі өте нашар болады, сол себепті мен оны омега 3-пен бірге ішемін. Екеуін бірге болса, менде есте сақтау қабілеті жақсарады, менде көзімнің көруі, иә, жақсарады, және де мына тырнақтың сынуы деп айтып жатамыз, немесе балаларымызға дітіре беретін болсақ, жаңағы баланың сүйегінің сынуы, баланың шашы түсуі, немесе мына омыртқасының сүйектері бар ғой, аяқтың сүйегі, омыртқаның сүйегі болсын, барлығы жаңағы дұрыс түзілуі үшін міндетті түрде сіздер жас күннен бастап, кішкентайынан бастап, иә, 6 айынан бастап міндетті түрде осы дітіреді берулеріңіз қажет, профилактика ретінде берулеріңіз қажет. Сол кезде жаңағы басқа да аурулар болмайтын болады. Жаңағы айтып кеткен балаларға байланысты мына жерде біздер мына көрсеткен қара зере де омега да бар, бұларға да бізде жеңілдік болады, егер тапсырыс беремін дейтін болсаңыздар. Дәл бүгін тоже ұстаз жаңағы мына жерде предпоказ қойдық, номер 705-705-1910 номеріне жаңағындай төлем жасап, немесе осы номерге ватсап қарасаңыздар да болады, осылай осылай номер бірәлден есеп қоямын десеңіздер баршасын береміз. Мынаша жаңа айтып кеткен Д3-дің сынуы үшін қажетті омеганың өзі бірге тұр, бұл жерде бөлек балаға 2 капсула берудің қажеті жоқ, баршасы бір капсуланың ішінде, яғни керемет 100 капсула бір балаға 3 айға жетеді. Осының біреуін бітірсеңіздер, біраз уақытқа дейін Д3-ді де омеганы да қолданбай қойсаңыздар болады. Сондықтан да осындай керемет дозировкасы әдейі балаларға арналып кішірейтілген түрі бар. Осы жайында да қысқаша айтып кетейін деген едім. Жалпы енді Гүлбала ханым, сізге көп-көп рахмет. Сұрақтарыңыз болса тағы да қойсаңыздар болады. Әзірше 1-2-3 минутта үлгеріңіздер. Жалпы Гүлбала ханым, сізге көп алғысымызды айтамыз. Шексіз алғысымыз. Осылай бүгін дұрыс тамақтану жайында біраз дәрумендердің қандайын қолдану керек жайында айтып кеттіңіз бізге. Біз оқырмандарға қызық болды деген ойдамыз. Пайдалы болды деген ойдамыз ең бірінші, иә. Өйткені осындай мамандармен бірге эфирге шығып, барша сұрақтарыңызға тапты деген ойдамын. 11 жастағы қызға Д3 омега взрослый берсе бола ма деп жатыр екен. Жоқ, бұлар бізде 16-18 жастан бастап қолданылады взрослый дозировкасы, 11-ге детсыларды қоясыздар, иә. Жалпы қалған сұрақтарды енді мен өзім жауап бере берейін, сіздің уақытыңызды алмаймын, иә, қысқа ғана алтын уақытыңызды бөліп осылай эфирге. Алдағы уақытта тағы да шақырсаңыздар, тағы мен келе беремін. Өте қуаныштымын, жаңа пайдалы болғаныма өте қуаныштымын. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады, иә. Осындағы қыздар сіздерге түсініксіз болса, немесе дәрумендердің құрамы түсініксіз болса, немесе не үшін ішу қажет түсініксіз болса, иә, жаңағы арықтап жатқан кезде қалай ішуіміз қажет деген сияқты, соның барлығын жекеме немесе дайректке жазсаңыздар болады. Барлықтарыңызға, сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беретін боламын. Жақсы, көп-көп рахмет. Бірақ сіздер Гүлбала ханым шыққанмен сіздер шықпаңыздар, өйткені бізде бүгін жұма сыйлығы ойнатылады. Бахорницаны ойнатамыз. Оған дейін де қысқаша біз өзіміз ақпаратымызды айтып кетеміз. Сондықтан да эфирден шықпай бізбен бірге болыңыздар. Гүлбала ханым, сізбен көріскенше дейміз. Бұйырса, сізбен тағы да 1-2 эфир жасауға иншалла сондай мүмкіндік болар. Көп рахмет, қайырлы кеш. Жақсы, Гүлбала ханым, мен барша сұрақтарыңыз болса тағы да қоя беріңіздер. Енді жалпы біз жаңа Гүлбала ханыммен бірге сөйлескен кезде біраз сұхбатының несінде арықтау кезінің өзінде осындай витаминдерді көп қолдануымыз керек екен, иә. Енді қараңыздар, бүгін біз осындай керемет иммун бокс жайында жаңа айтып кеткен болатынбыз жаңа келген кісілерге, бұны білмейтін кісілерге. Жалпы қараңыздар, осындай керемет жаңағындай қара зере, омега, және де Д3 өнімі
бізде иммун бокс ретінде бірге жүреді. Не себепті, жаңа біз себебін айтып кеттік, иә, өйткені усвоениесі үшін міндетті түрде бізге осы D3 мен омега қажеттілігі айтылып кеткен болатын. Сондықтан бүгін бізде осы өнімдерге ерекше жеңілдіктер, скидкалар болады. Жалпы негізгі бағасын білесіздер, иә, негізгі бағасы 13490 теңге, бірақ дәл бүгін тапсырыс берген кісілерге үлкен жеңілдікпен 11890 теңге болады. Кімшат ханым, көмектесіңізші. Не сөзгеріп кетті. Қалай еді? Маска. Жалпы бізде бүгін түсіндіріп жіберіңізші, қалай ішеміз дейді, шаш түсуін тоқтатамыз дейді. Шаш түсуіне жаңағы айтып кеткенде D3-дің төмендігі болатын болса, шаш түсу бізде көбейіп кетеді. Сондықтан да міндетті түрде D3-ді ішуіміз қажет. Әсіресе шаш түсу мәселесі қай кезеңде болады? Жалпы жаңағы жүктіліктің кезінде және де босанғаннан кейін емізулі аналарда болады. Жалпы ішілуін біз сіздерге баршасын толық түсіндіретін боламыз. Қысқаша ғана айтып кететін болсақ, омегамен бізде қара зерені күніне 2 мезгіл 1-1 капсуладан ішесіз. Сіздер, ал омега D3-ді күніне бір мезгіл ғана ішетін боласыздар. Сіздер бүгін не бары 13490 теңге тұратын өзі не бары 3 өнім осы 13490 теңге тұрады. Бірақ оның өзі бүгінгі жеңілдікпен 11890 теңге болады. Бірақ ол үшін сіздер дәл бүгінгі эфирде төлем жасауларыңыз қажет. Сонымен қатар бүгінгі эфирде төлем жасаған қыздарға манағы айтып кеткен керемет маска пленка сыйлыққа болады. Ханымдар, сондықтан да міндетті түрде осы мүмкіндікті жоғалтып алмаңыздар. Маска пленка сіздер білесіздер, қандай керемет екені. Бұл увлажняющий эффекті бар, отбеливающий эффекті бар, қара точка деген мәселелер болады. Мысалы, бағаша сұрады, құрамы тек қана табиғи таза өнімдер. Сондықтан да осындай керемет маска пленканы алудың мүмкіндігін жоғалтып алмаңыздар. Бұл маска пленка жалпы 15-20 литрлік қолдануға жететін маска пленка, крем түрінде 150 миллилитр. Өте керемет өнім. Енді бұл маңызды, бұл біз сіздерге бонус ретінде, сондай әдемі керемет сыйлық ретінде болады. Бірақ ең маңызды нәрсе бұл сіздердегі, қараңыздар, мынау керемет үш өнім. Жалпы біз бұл жайындағы результаттар өте жоғары, бізде өте көп әйелдер алды, жаңағы ер адамдарды ішіп жатыр, иә. Сондықтан да бұл жерде результаттарды сіздер біздің постта көркем отзыв деген страницада көре аласыздар, осы жерден де көре аласыздар. Жалпы енді результат өте жоғары. Гүлбала ханымның өзіндегі результаттарды сіздер көрдіңіздер, иә. Қара зере дегеніміз қандай? Бізде оның құрамында 96 микро-макро элементтер бар, иә. Жаңағы фосфолипидтер бар, пайдалы майлы кислоталар бар, иә. Сондықтан да осыны ішу арқылы біріншіден жүрек қан тамырлар жүйесі, жаңағыдай қан диабеті бар ма, сізде зоб бар ма, жаңағы эндокриндік системадағы проблемалар бар ма, баршасын қара зере бізде енді көмегін тигізеді. Өлімнен басқасына бәріне ем болған қара зере. Сондықтан да бұл қара зерені қолдануда сіздер ешқандай да бір жаңағы кемшілік болмайды. Тек қана денсаулығыңызды арттырып шынымен де көмегін тигізеді. Бұл кісілерді және өздеріңіздің қарт аналарыңызға, балаларыңызға алып берсеңіздер, жұбайларыңызға алып берсеңіздер өте керемет. Бұл қара зерен тек қана жүктілік кезінде ғана қолдануға болмайды, басқа уақыттың баршасында қолданасыздар. Емізулі аналар міндетті түрде қолданыңыздар, лактация үшін өте керемет өнім. Одан кейін омега 3, иә, білесіздер, бұл да балық майы. Балық майының қаншалықты пайдалы екенін сіздер енді айтпасам да білесіздер, иә. Жаңағыны айтып кеткен сияқты лосось, скумбрия сияқты балықтарда табиғи теңіз жаңағыдай мұхит балықтарында ғана кездесетін витаминдер осы омеганың құрамында бар. Бұлардың баршасы бізде турецкий өнімдер, суық отжимнан, холодный отжимнан алынған. Сондықтан да осы өнімдерді қолданып шынымен де жоғары результатқа денсаулықтарыңызды енді бір қалыпқа келтіріп алсаңыздар болады. Енді қараңыздар, бүгінгі эфирге қатысушыларға ғана арнап біз жеңілдік жасап жатырмыз. Мана Гүлбала ханымнан келген жаңа енді біздің осы эфирдің көркем дүкенмен жаңа танысып жатқан кісілерге тағы да айта кетейік, бүгінгі эфирге қатысқандарға бізде жеңілдік болып жатыр. Негізгі бағасы 13490 теңге, бірақ дәл бүгін тапсырыс берген кісілерге 11890 теңгеге береміз. Ол үшін мен сіздерге қазір мына жерге реквизитті қояйын, сол реквизитқа төлем жасап үлгеріңіздер. Қараңыздар, міне мына жерде номер тұр, каспи номер тұр. Скриндап алыңыздар, мен оған дейін комментарий қоспай тұра тұрайын. Скриндап алыңыздар, дәл бүгін қазіргі уақытта 23:30-ға дейін ғана сіздерге беремін. Сол уақыт аралығында төлем жасап үлгерген кісілерге мынандай маска пленканы беремін және де тек қана бүгін осындай бағамен жеңілдікпен 11890 теңгеге біз береміз. Басқа уақытта бұның бағасы, негізгі бағасы 13490 теңге. Қараңыз, 2,5 айлық витаминный комплексіңіз. Сіз оны бір ресторанға барып отырып 10 шақ мың теңге жұмсайсыз.
ал бул жерде сиз 2,5 ай болуп сизди өз денсаулугуңузда өз агзаңызда витаминдер менен нарлендиресиз. Егерде сизде 11,000 теңге оказывается болмады сиз отчетуңузда 1,000-2,000 теңге осылай лактырып коюңуз, содан кийин барып биз сизге орун салып коемуз. Бизде орун сана шектеулер 20 гана адамга орун сана берилет жана же кошумча ошо маска пленка ссылка берилет. Сондуктан да хандар, мырзалар, чын мээнинде өз денсаулуктарыңыздан эчине аямаңыздар. Денсаулук эң биринчи орунда. Гүлбала ханым жана айтып жатыр го, кандай результат көргөнүн көрдүңүздөр э? Чынменде результат өтө жогору. Және де қазір осы эфирдің соңында біз жұма сайын ойнататын боламыз. Сондықтан да міндетті түрде эфирдің соңына дейін болыңыздар бізбен бірге. Оған дейін баршаларыңызға осы мүмкіндік беріп жатырмыз. 705-705-1910 номеріне Каспи Голд арқылы перевод жасасаңыздар болады. 1000 теңге, 2000 теңге салып қойыңыздар. Міне орын бізге жаңа уже түсіп жатыр. Қызғалдақ ханым төлем жасады. Оның алдында да бір-екі кісі жасады. Сондықтан да орын саны шектеулі. Ханымдар тезірек-тезірек қимылдайық. Себебі бұндай керемет өнімдер басқа жерде таба алмайсыздар. Турецкий байын сырты жана желатин капсулада жасалган. Ол капсулалар кандай? Сырдын желатинен жасалган. Сондуктан да бундай өнүмдөр чынымен де табигый, таза, халал, сертификатталган. Сондуктан да эч кандай коркпай колдоно берсеңиздер болот. Хандар чынымен де билесиздер э, мисалы көбүнө осы эмизүүлүү аналар болсун, әйел адамдар болсун, э, биз жанагындай бир кез келген сырткы бир факторлорго өтө жанагындай әлсизбиз, э, алып калабыз, жанагындай баары жеткен витаминдерибизди башысын балага беребиз, э, сондуктан да эмизүүлүү аналар болатын болса ортамызда, э, жалпы аналар болатын болса, эң биринчи кезекте сиздер өз денсаулыктарыңызды дұрыс таба алыңыздар. Өз денсаулыгыңызды дұрыс табагандан кийин сизде сиз аркылуу балаңыз да сау болады, балаңызга да ауырмайтын болады, аурушан болмайды. Сондуктан міндетті түрде омега, кара зере, Д3-ді қолданыңыздар. Бибінұр деген ханымда міне салып жатыр, 1000 теңге салған екен, витамин аламын деп жатыр. Керемет. Міне 1000 теңге болсын, 500 теңге болсын, қанша теңге бар қазір Каспи шотыңызда, соны сала тұрыңызда, орын алып қойыңыз. Бізде орын сана шектеулі. Шынымен де ханымдар, орын сана шектеулі. Мына үшеу керемет маска пленка қара зеремен қосылған. Хабиби бұл индийский бізде. Шынымен результат көрген әйелдер өте көп. Прям қазір послеродовая деген нелерде болады ғой, пигментация әйелдерде. Вот сол кезеңдерде енді керемет таптырмас өнім міндетті түрде болу керек. Егер де сонда проблема болмаса да, просто увлажняющий, сіздің кәдімгі бет әлпетіңізді әдемі қылып тұратындай осындай керемет өнімді қолданыңыздар. Шынымен де көмектеседі. Результат көрген әйелдер өте көп. Табиғи таза екендігін жаңа мен сіздерге құрамындағы арт жағында жасыл жаңағыдай сызығының барын көрсету арқылы дәлелдедім мысалы, иә. Сондықтан да шынымен де қолданыңыздар. Міне мына жерде балзия деген ханымда салып қойыпты иммунбокс деп. Міне ақша ұшып келіп жатыр. Бізде қазір санаулы 5-6 орын ғана қалды. Үлгірсеңіздер үлгеріңіздер, үлгермесеңіздер ештеңе емес. Бұл жерде біз ешқандай да бір сіздерге оны бір шынымен де осы эфирге кірді, дұрыс кірсеңіздер, значит сіздерге дұрыс тамақтану жайында сіздерге қызық, значит сендер өздеріңіз кәдімгідей өз денсаулықтарыңызға қарайтын кісілерсіздер, өз денсаулықтарыңызды ұнатасыздар, яғни денеңіз сау болған қалайсыздар. Сондықтан да осы эфирге кірдіңіздер, иә, кіргеннен кейін енді шынымен де дұрыс тамақтануға көшкен болсаңыздар, марафонға қатысып жатсаңыздар Гүлбала ханымнан өз денсаулықтарыңызға осындай витаминдерді беру арқылы одан әрі күш беріңіз. Сіз қазір дұрыс тамақтануға көшіп жатырсыз, жаңа тағам, бірдеме рациондар, иә, түсініксіз, организм бұрыннан бері бір зиянды нәрселерге, бургерларға үйреніп қалған организм оны сені қабылдамай жатыр. Ал сіз қазір мынау омеганы ішсеңіз, қара зерені ішсеңіз, Д3-ді ішсеңіз, керісінше организміңіз одан әрі жаңағындай күшті күшті болып сізге шынымен де оң әсерін береді. Ханымдар, сондықтан да дене бітіміңіздің біріншіден сымбатты болуы ол сіздің қолыңызда. Сымбатты болуынан қарағанда ең маңызды нәрсе сау болуы, иә. Міндетті түрде егер де сіздің денсаулығыңыз, дене жаңағындай ағзаңыз сау болса, витаминге толық болатын болса, сіз сымбатты боласыз, сіз сондай әдемі боласыз. Сондықтан да өзіңіздің әдемілігіңізден, өзіңіздің саулығыңыздан ештеңе аямаңыздар ханымдар. Шынымен де тағы да бір рет реквизитті қояйын, одан кейін санаулы минуттардан кейін қазір уже бізде жеңілдік бітеді ханымдар. Реквизитті соңғы рет қоямыз, қиын жасап алыңыздар, содан кейін сұрақ жауапқа көшейік, иә, өйткені біраз сұрақтарыңыз бар сияқты, и соған барша жауап беруге мен тырысамын. Мына жерде скринап алдыңыздар ма? Скринап алыңыздар, 5-ке санайын, содан кейін барып мынаны алып тастап комментарий қосамын, біраз біз бәріміз сөйлесейік, иә. 1, 2, 3, 4, 5, иә, болды. Енді мына жерде сөндіре тұрамын мен сіздерге. Енді қазір комментарийді ашайын, біраз сөйлесейік, иә. Түсіндіріп жіберсеңіз қалайша емес. Так, қазір аха қоя қойыңыздар сұрақтарыңызды. Керемет төлем жасаған ханымдар, сізге көп көп рахмет. Біріншіден ол сіздің өзіңіздің денсаулығыңыз үшін алып жатқан нәрсе. Одан кейін барып сіз өзіңіз сау болсаңыз, аман болсаңыз, сіздің балаларыңыз да аман болады, иә. Сау ана сау бала. Сондықтан да міндетті түрде ханымдар осы нәрсені
ну жаңағындай жүмкіндікті жоғалтып алмаңыздар, сіздерге айтатын сол нәрсе. Сонымен қатар өзіңіздің денсаулығыңыздың сымбаттылығын, осы ішкі ағзаңызды әдемі қылғаныңызбен қатар маска пленкамен бет әлпетіңізді әдемі қыласыздар. Сәлеметсіздер ме? Жаңа кіріп жатқан адамдарға тағы да айта кететін біздің бүгінгі керемет жаңалығымыз бар. Осы керемет боксты, яғни 13400 теңге тұратын боксты небәрі бүгінгі жеңілдікпен 11800 теңге береміз. 1000 теңге болсын, 2000 теңге болсын, салып қойыңыздар. Содан кейін айтасыздар, Гүлдана ханым, міне мен салып қойдым, осылай болса қалған ақшасын жіберемін де оплатасын, маған жібере беріңіздер десе де біз сізге почтаңызға да салып жібере қоямыз, почтамен жеткіземіз. Қай жерден бір Қазақстанның қай түкпірі болмасын, баршасына жеткіземіз. Почта бармайтын жерге пойызбен жібереміз, пойыз бармайтын жерге почтамен жібереміз, баршасын сіздерге жібереміз. Мына жерде детский витаминдер жайында да сұраған екен, баршасы бізде бар. Детский витаминдер жидкий түрлері де бар. Міне мен алғанмын сізден черный тмелді детский түрлерде, мұнда дозировкасы төмендетілген түрлері бар, осыларды алып қалсаңыздар болады. Бұлар дозировкасы төмендетілген, D3 мен омега қосылған, қара зере мен D3 қосылған. Ішіп жүрмін дейді Мерей ханым, өте көп көп рахмет. Ішіп жүргеніңіз рахмет деп айтып жатқаным, бұл сіздің өз денсаулығыңызға сондай қарағаныңызға мен өте қуаныштымын. Адамдардың шынымен де біз енді қазақтар сондаймыз ғой, орыс тәтелер болса әрқашан больницада жүріп өз денсаулықтарына қарап жүреді, ал бұл жерде олай емес. Бізде қазақтар әрқашан әйтеуір денсаулықты соңына қоя қояды. Сонымен салдым қай қала дейді, біз алматы қаласындамыз, иә, тақай беріңіз, Алматы қаласында жібере қоямыз. Детский қаншаға сатылады? Негізгі бағасы 9000-ға жуық детскийдің, бірақ бүгін дәл бүгін тапсырыс берсеңіздер сізге 8000-ға осы екі өнімді береміз. 8000-ға екі өнім. Қараңыз, детский боксқа да төлесеңіздер болады, сіздерге де осы маска пленканы сыйлыққа жібереміз. Детскийді алғысы келген боксада. Қараңыздар, детский бокс бізде 100 капсуладан әрқайсысы бір балаға 3 айға жетеді. Представляете, 3 айға осыны бір мындай ғана бір 100 капсула. Сонда детский, егер алғыларыңыз келсе, осыны алсаңыздар да болады. Иммунобоксты да бірге алсаңыздар болады. Бәрі отбасыңызбен комплексін ішесіздер. Егер үйлеріңізде 4-5 балаңыз болса, бере беріңіздер, 1 айға жетеді. Примерно 3 балаға 1 айға жетеді, содан кейін тағы да қосымша аласыздар. Бізде мысалы омеганы балаға неге беру керек білесіздер ма? Мысалы мектепке дайындалып жатырған балаларыңыз болса, міндетті түрде беріңіздер, өйткені баланың ми жұмысы үшін өте қажетті. Бала бізде памяті нашар болса, сабағынан үлкені жаман болса, ойбай сен деп балаға ұрса бастаймыз. Бірақ негізі бала кінәлі емес та, өйткені балада жетіспей жатыр витамин. Оның кәдімгідей ми үшін қажетті витаминдер жетіспей жатыр, өйткені оның рационында ондай нәрсе жоқ та, балық майы жоқ оның рационында, ол күнде күнде фрукты жемейді. Сондықтан да ол балада сондай жаңағы памяті нашарлауы сияқты проблемалар туындай бастайды. Сондықтан да міндетті түрде омеганы ішу керек балаларыңызға. Қосымша қара зерен алсаңыздар эндокриндік системасы дұрыс болады баланың. Иә, сондықтан да міндетті түрде балаларыңыздан витамин аямаңыздар. Детский түрі бар, халал, 100% халал, желатинді сырдың желатинінен жасалған, ішуге өте ыңғайлы. Яғни бізде сироп түріндегілері де бар, иә, жидкий виттары да бар, бірақ біз осыны береміз. Не себепті? Бала ішпейді жидкий, өйткені ол май, дәмі келеді, ол сосын бір ішкеннен кейін вау дейді. Ал сіз мынаны берсеңіздер, бала өзін үлкен сезінеді, иә, капсула ішкен кезде мен де сен сияқтылар ішкім келеді деген сияқты бала бізде солай еркелейді ғой. Сондықтан да ханымдар, міндетті түрде осыны алып алыңыздар балаларыңызға. Бүгін мен сізге жеңілдікпен 8000-ға беріп жатырмын, негізгі 9000-ға жоқ бағасы. Қараңызшы, 3 айлық витаминдік комплекс 8000-ға ғана. Сіз 8000-ға бір аяқ киім алып бере аласыз ба балаңызға? Қазір барсаңыз базардан таба алмайсыз 8000 теңгеге бір аяқ киім. Сондықтан да екі витамин сіздерге, еще екі витамин, қара зере мен D3, омега мен D3. Жаңа сіздер естігендер бар, естімегендер бар, айтты, иә, D3-ді сумен ішкен пайдасыз, өйткені ол сінбейді, егер де оны омега мен балық майымен ішпесе. Сондықтан да осыны алып қалып үлгеріңіздер бүгін жеңілдікпен. Ал үлкен кісілерге, уже ересектерге, 16 жастан бастап жоғары балаларыңыз болатын болса, онда омеганың осындай дозировкасы жоғартылған түрін алыңыздар, қара зересімен қоса, D3. Тағы бірдеме айта кететін нәрсе, ақшаңыз қазір болмай тұр, иә, уже түнгі 11 болды, каспида мүмкін болмай қалған шығар, бүгін бір сауда жасаған шығарсыз. 1000 теңге қалды ма, 2 теңге қалды, ұялмаңыз, жіберіп қойыңыз, орын алып қойыңыз. Қазір санаулағанда орындар қалды, 3 орын ғана қалды. Менің есептеуім бойынша, мен нақты білмей отырмын, бірақ 3-4 орын қалды. Сондықтан да міндетті түрде төлем жасап үлгеріңіздер. Еще бүгін жеңілдікпен 11890 теңге болады сіздерге осы керемет өнім, және де осы маска пленка сыйлыққа. Мына каспи переводымыз біздегі реквизиттар, төлем жасау үшін қажетті реквизиттар. Осыған төлем жасасаңыздар 705-19-10 номеріне
және де чектарыңызды дайрекке немесе ватсапқа жібермей төлем жасадым деңіздер, немесе чекті жіберіп жатқан кезеңде де сообщениемен жаза қойсаңыз, аты жөніңізді табу сізге ыңғайлы болу үшін. Қалсы, мен тағы да чекті аламын, комментариядағы сұрақтарға жауап беремін. Сонда саналы минуттардан кейін бізде уже не ойнатылады, бүгінгі біздің бахорница, я керемет бахорницаны бүгін біз сізге сыйлыққа береміз. Араларыңызда бір керемет жеңімпаз болады. Қазір мен включить комментарий. Балаларға кальций бізде бар, баршасы бар. Бізде жаңағындай бүгін ол жайында нақты тоқталмаймыз, бірақ болашақта, иншалла, келесі басқа да апта күндерде осы балаларға арналған витаминдер жайында толық айтатын боламыз. Кірсеңіздер болады, жаңағындай біздің страницамызда баршасы толық айтылған. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер, кальций бізде бар. Детский да бар, взрослый да бар. Бір жарым жастағы балаға бола ма дейді. Бір жарым жастағы бала капсуланы жұта алмайды ғой. Сондықтан бұны 3-4 жастан берсеңіздер болады. Тек детский омега 3-ті бөлек алса бола ма? Я болады, бүгін төлем жасап үлгіріп қалыңыз. Сізге 4000 теңгеге беремін омеганан, витамин D-мен. Қазір төлем жасасаңыз 4000 теңге болады. Өтім асқалан ауырады, оған зияны жоқ па дейді. Жоқ, керісінше көмегін тигізеді. Енді бұл жерде қараңыз, асқазаныңыз ауырады дегенде қалай ауырады? Егер де прям хронически сізде қатты бір азба гастриттер болатын болса, онда оны тамақтан кейін ішу керек деген сияқты нәрселер бар. Сондықтан да жаңағындай оны нақты біліп алу керек. Бізге жаза қойсаңыздар, асқазан ауруын қалай емдеуге болады дейді. Қараңыздар, асқазан ауруына көбіне бізде расторопши деген өнім бар. Ақжерке дейді қалаша атауы. Шынымен де жақсы көмектеседі. Бізде білесіздер ғой, асқазан ауруынан сыртқа псориаз сияқты ауруларды береді. Сол псориазды бізде білімдерге хан келіп осы расторопши өнім жайында айтқан болатын. Кальций беременным қанша теңге дейді. Бізде жидкий биді бар. Біздің дайыға шықсаңыз жауап бере қояды. Омега мен D3-ді қалай ішеміз деп сұраған болады. Омеганы күніне 2 мезгіл 1 капсуладан ішетін боласыз. Тамақтан кейін 10-15 минуттан кейін, себебі болмай ғой. Тамақтың алдында ішетін болсаңыз, аздап жүрегіңіз айнытатын болады. Сондықтан тамақтан кейін ішкен абзал. Ал D3-ді күніне 1 мезгіл таң мезгілінде ішіп болады. 5000 международный единиц. Бұл средний уровень десек болады. Егер де жаңағыдай сізде примерно төмендеп кеткен болса, бір 3-4 болатын болса, онда бұл өте төмен деңгейде, өйткені норма негізі 30-90-ның арасы. 30-ті еще аз. Сондықтан да даже 10 мыңдықты алуға болады. Әркім организм әртүрлі болады, бәріне іше беруге болмайды деп жатыр ғой дейді. Жоқ, бұл бізде бады. Әркімнің әртүрлі организм болғанмен де бізге баршамызға қажетті витаминдер бұлар. Ешқандай да ештеңе жоқ. Қараңыз, омега да барша организмге қажет, D3 де қажет, қаразел де қажет, сондықтан міндетті түрде бұларды қолдануымыз қажет. Жаңа босанған әйелдерге қандай витаминдер бар? Манадан бері айтып жатырмын, жаңа кірген шығарсыз. Қараңыздар, міндетті түрде қаразелені қолданыңыз. Себебі, біріншіден қараңыз, сізде қазір восстановление жүріп жатыр. Босанғаннан кейін адам шығуына емес, иә, босанғаннан кейін міндетті түрде сізде восстановление жүріп жатыр организмде. Сонда сізге осы қаразелені міндетті түрде ішу керек. Қазір күшті восстановление деп береді, гормондарыңызды реттеп аласыз. Одан кейін барып D3 ішіңіз. D3 неге ішесіз? Өйткені сіз қазір сүт беріп жатырсыз, емізіп жатырсыз ғой балаңызды. Барша D3-ді балаға беріп жатырсыз. Ол өзі 3-4 есе тез ұсылайды деп жай қарапайым адамда. Ал беременный жаңағындай жаңағыны босанған әйелдерде бұл одан әрі төмендейді, өйткені балаға кетіп отыр сүтпен. Сондықтан міндетті түрде D3-ге керек болады, өйткені босанғаннан кейін неге әйелдер шаш су проблемасы, тырнақ сыну, депрессия деген мәселен бәрі неден болады? Өйткені организм өзі шаршаған организм 9 ай бойы, одан кейін туғаннан кейін қаншама стресс организм, сондай организмді прям витаминге енді прям сусайды да. Сондықтан да міндетті түрде D3 ішу керек. Одан кейін омега. Омега сүтіңізді құнарландыру арқылы, лактацияны көбейту арқылы балаңызға беріледі да. Сонда сіз қараңыз, өзіңізге ғана емес, сүт арқылы балаңызға да витамин беріп жатсыз да. Сіз өзіңізге витамин болмаса, балаға да витамин бересіз. Сондықтан міндетті түрде осыны ішіңіз. Шаш түскенге міндетті түрде D3-ді ішіңіздер. Сіздер әртүрлі шампунь аласыздар. Бізде де ватика шампунін қолданатын әйелдер бар. Олар ватиканы алады, ол керемет сырттан көмектесуге болады, бірақ та ол іш жағынан дұрыстамағасын ол әсер бермейді. Сондықтан міндетті түрде қандай шампунь қолдасаңыздар да, D3-ді бірге ішсеңіздер эффект күшті болады. Семіру үшін не ішеміз сонда дейді? Арттау, толықтау үшін негізінде омега витамині осы иммунбокспен бірге қоса ара сүтін ішсеңіздер керемет. Манағын айтып кеттік, ара сүтінің құрамында не бар? Мед бар, жаңағындай маточное молочко бар, және де пыльца бар, араның пыльцасы бар. Тек қана табиғи тұз. Бұдан бізде кәдімгідей мен сіздерге айтайын, 4-5 адам жазды, балаларына көбіне салмақ қосуға, балалар тамақ ішпейді ғой, тәбеті жоқ деп, балаларым тамақ ішетін болды, өзі кеп жүгіріп ішетін болды деп
прям енді қатты қатты қуанып айтып жатыр да. Сондықтан да бізде результаттар өте көп, табиғи таза өнім дәмі өте керемет, паста түріндегісі. Қазір сізге ашып көрсетейін, салмақ қосуға енді керемет өнім. Салмақ қос дегенде бұл жерде зиян нәрсе жинамайды да. Кәдімгідей сіз қараңыз, көбіне жаңағындай осындай салмақ қоса алмай жүрген кісілер витамин жетіспейді да организмінде, дұрыс келіп жатқан тамақты сіңдірмейді дұрыс организм. Сондықтан да осы сіңдіруге көмегін тигізеді. Бұл сізге артық салмақ қосып жүрмейді, артық жатқан қыздар олай ойламаңыздар, керісінше витаминмен. Бұның ішінде ацетилхолин деген, ішінде керемет витамин бар. Ацетилхолин дегеніміз ол нейромедиатор болып табылады. Яғни сіздің жаңағыдай миыңыз жұмыстардағы да өте жақсы көмектеседі, яғни мидың жұмысын жақсартады, есте сақтау қабілетін арттырады. Сондықтан міндетті түрде осындай ара сүтін алып алыңыздар. Балаларға да беруге болады, ересектерге де қолдануға болады, қарт кісілерге де қолдануға болады. Противопоказаниесі жоқ, керемет табиғи өнім. Ара сүті білесіздер ғой, медтың қандай пайдалы екенін. А бұл медтан да асып кетеді да, өйткені құрамында масочное молочко бар. Маған айтып кеткен королевское желе деп атаған, бұл өте сирек кездеседі. Бағасын сұрап жатқан ханымдар, мен сізге мынаны айта кетейін. Негізгі бағасы 13490 теңге, бірақ бүгінгі жеңілдікпен 11890 теңге. Санаулы ғана орындар қалды, үш қана орын қалды. Сондықтан да міндетті түрде қолданып алыңыздар. Ара сүтін сұрап жатқан ханымдарға негізгі бағасы 4690 теңге. Өте керемет өнім. 4690 теңге. Егер дәл бүгін дәл қазір эфирде төлем жасайтын болсаңыздар, сіздерге 4190 теңгеге беремін, яғни скидкамен. Үлгіріп қалыңыздар, 4190 теңге болады бүгінгі скидкамен. Ара сүтті қанша жастан бастап беруге болады? Балаңыз уже смешанное питание көшкен кезде бере берсеңіз болады. Смешанное питание көшкен кезде бере берсеңіз болады. Примерно 6-7-8 айлықтан бастап бере берсеңіздер болады. Гемоглобин 144, бірақ давление төмен. Не ішу керек? Қараңыздар, давление үшін қара зере өте керемет. Қара зере прям давлениесі көтеріліп кетті ме, түсіруге көмектеседі, түсіргенде де көтеруге көмектеседі. Жүрек қан тамырлар жүйесі үшін өте керемет өнім. Сондықтан да ханымдар міндетті түрде осы қара зерені қолданыңыздар. Өлімнен басқасына бәріне ем болған, сүннет ем болған керемет өнім. Қара зере бұның ішінде капсуласындағы майы, сондықтан да майы болғанда бұның сіңуі тез жүреді, әдемі болады, бірақ ішкен кезде қиындық тудырмайды. Қандай керемет, бәрі жасы қазір сіздерге жасалынған турецкий балин компаниясы өнімі. Осындай жеңілдіктер болып жатыр, қолданып алыңыздар. Содан кейін барып өкінбейсіздер. Қараңыздар, сіздерге денсаулықтарыңыздан осындай бір 11 мың теңгені, болмашы 11 мың теңгені аяп қалсаңыздар, ертең соңында осы бүкіл жерде шыққан кезде больницаға 100 мыңдап 200 мыңдап ақша жұмсайсыздар да, емделу үшін. Ал оның айтады ғой, ауырғанша ауырмайтын жол ізде дейді. Яғни осы ауырмайтын алдында сіздер осының бір қамын жасап алыңыздар да өздеріңіз, мүмкіндік болып тұр сіздерде. Бүгінші Гүлбала ханым кіріп сіздерге соның қаншалықты кәдімгідей мықты маманнан, диетологтан, Қазақстан Республикасының диетологтар ассоциациясы мүшесінен, дәрігерден кәдімгідей тыңдадыңыздар, естідіңіздер, қаншалықты пайдасы бар екенін өзі қолданып жатыр. Сондықтан да шынымен де осындай керемет өнімдерді қолданып алыңыздар. Ұтысты біз қазір бастаймыз. Ұтысты жаңағындай жеңімпазды анықтағаннан кейін біз эфирден шығып кетеміз. Сонда да барынша мүмкіндік беріп жатырмыз басқа кісілерге де алып қалсын деп. Иә, қазір мына жерде нені комментарийді өшіріп тағы да сіздерге нені қояйын, аталайды реквизиттерді қояйын. Осы реквизит бойынша төлеп алыңыздар. 2000 теңге болса да салып қойыңыздар. Ханымдар, шынымен айтамын, мен сіздерге ұялмаңыздар, салып қойыңыздар. Міндетті түрде әркімде әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Мүмкін 1-2-3 күнде сіздер зарплаталар біреуін түсіп қалуы мүмкін шығар, иә. Сондықтан алдын ала орын алып қойыңыздар, өйткені бізде орын саны шектеулі. Және де тағы мен ұмытып кетпейін, иә, жаңа кірген кісілерге таныстыра кетейін. Бүгінгі мынау керемет боксты сіздерге 11890 теңгеге береміз. Сонымен қатар маска пленка сіздерге сыйлыққа, 10-15 реттік қолданысқа жететін керемет маска пленканы сіздер сыйлыққа аласыздар. Ойлаңыздаршы, не деген керемет жеңілдік, не деген керемет мүмкіндік, иә. Ата анаңызға сыйласаңыздар қандай керемет. Сіздер қазір басқа да компаниялардан ала аласыздар осы қара зерені, иә. Негізі қара зере мысалы баршасы көбіне осы Эфиопия жерлерінде шығарылады, өсіріледі, сол жақтан әкелінеді. Бүкіл почти шикізаты бір жерден шығарылған. Бұл да суға түсірумен алынған турецкий өнім, капсуласы сертификатталған өнім, халықаралық сертификаты бар кәдімгідей өнім. Бұл сіздерге бір қайдағы жоқ бір нәрсе емес, шынымен сертификатталған. Сондықтан да өз денсаулықтарыңыз үшін бұл жерде мен ештеңеден ұтылмаймын, сіздер ұтыласыздар. Алмасаңыздар сіздер ұтыласыздар. Сондықтан да соңғы санаулы минуттардан кейін мен уже эфирді аяқтап, ұтысымызды, осы керемет бахурницамызды бүгін жеңімпаз анықтап жібере қоямыз. Почта болса почтамен, такси болса таксимен, кімге қалай. Осы ұтысқа конкурстың шарттарын баршасын орындағандарыңызды тағы бір тексеріп алсаңыздар да болады. Себебі шарттардың бірі эфирде болу, иә. Эфирде жоқ достарыңызды шақырып алыңыздар, одан кейін барып оянтамыз.
каспи реквизиттарын төлем жасап жатырсыздар ма, хандар, салып алыңыздар, 1000 теңге болсын. Гүлнар ханым салып та тағы да міне келіп жатыр маған. Сондықтан да салып ақшаларыңызды төлем жасап орын алып қойыңыздар. Орын саны шектеулі. Одан кейін барып менен сұрамаңыздар. Скидка бар ма, мен Гүлбала ханымнан келдім. Бірақ Гүлбала ханымнан келсеңіздер, 1190 теңге беремін. Гүлбала ханымға өткен сөз бердім. Сіздерге жеңілдік жасаймыз деп. Өйткені жаңа келушілер, иә. Одан кейін барып, бірақ Гүлбала ханымнан келсеңіздер де маска пленка сыйлыққа болмайды. Мұндай маска пленканы сіздер ешқайдан таба алмайсыздар. Өте керемет, шынымен эффекция енді бомба ғой, прям суперски. Бізде көп адамдар алып жатыр, рахметтерін айтып жатыр, қайта-қайта алып жатыр, сұрап жатыр. Бітіп қалса бізде магазинде, бітіп қалса кәдімгідей телефон жарып кетеді осы маска пленка үшін. Өйткені шынымен результат өте жоғары. Соңғы минуттар қалды, хандар. Мен 23:00-ге дейін, 23:10-ға дейін күтемін. 3 минут уақытыңыз бар. Төлем жасап үлгеріп қалыңыздар. Одан кейін барып, 20:00-ге дейін, яғни 12:00-ге дейін ғана төлемді қабылдаймыз. Одан кейін барып, төлем қабылданбайды, хандар. Ескертіп қояйын. 1000-2000 теңге болса да салып қойыңыздар. Сонымен қатар, сіздерге мынаны мүмкіндік беріп жатырмыз. Хандар, қанеке, төлемдеріңізді жасап үлгіріп қалыңыздар. Скрин жасап алдыңыздар ма? Мен скрин сосын барып алып тастаймын. Қазір мен 5-ке дейін санаймын, иә? 5-ке дейін санаймын, скринді алып тастаймын. Содан кейін барып, сіздерде осы керемет үш өнімді 11890 теңгемен алу мүмкіндігінен, мынандай маска пленканы алу мүмкіндігінен айырыласыздар. Өкінішке орай, енді орын саны шектеулі ғана болғандықтан. 1000 теңге болсын, 2000 теңге болсын салып үлгіріп қалыңыздар, ханымдар. 10-ға дейін санайық, дейді, 10-ға дейін санайық. Содан кейін барып, мен мына жерді алып тастап, сұрақ жауапқа аламын да, одан кейін барып, ұсынымызды ойнатамыз, иә? Жеңімпазды анықтаймыз. Иә. Так, хандар, скринді алдыңыздар ма? Скринді алды деген үміттемін. Онда мен публикацияны алып, тағы да бір-екі сұрақтар мүмкін бар шығар, соларға сұрақтар жауап берейін де, одан кейін барып, ұтысымызды ойнатайық, иә. Төлем жасап үлгеріп қалыңыздар. Скринап үлгермеген қыздарға мына жерде 705-705-1910 номеріне төлем жасай аласыздар, иә. Тағы да бір-екі сұрақтарыңыз болса, қойып қалыңыздар. Кристалькинді қалай ішеміз? Тамақтың алды, арты дейді. Тамақтан кейін ішесіз деп. Бір алғашқы аптада бір капсуладан, одан кейін барып екі капсуладан қолданыңыздар. Мархаба ханым, біздің тұрақты клиентіміз. Әрқашан бізден алып тұрады. Арықтауға не бар дейді? Арықтауға бізде египетский чай бар, ол жайында да постымыз бар, оның да құрамында керемет өнімдер бар. Базилик, адуванчик, фенхель, руккола, тек қана табиғи таза өнімдер. Миомаға бар ма точно кететін дейді? Миомаға бізде женское здоровье бар. Тамақтың алдын ішсе болады негізі, кристалькинді, бірақ негізі мен өзім тамақтан кейін ішемін. Өйткені тамақтың алдын бәрібір де қара зере сияқты өнімдер ішіп жатамын, сондықтан да тамақтың артын тамақтан кейін ішкен дұрыс негізі. Миомаға айтып жатқан сөзімді бөліп жібердім. Миомаға бізде женское здоровье бар, фитосвечи бар. Ол жайында да постер бар, болмаса қазір бізде дайрика жазсаңыз, біз сізге баршасын толық түсіндіріп береміз, иә. Басқалардың да уақыт алмау үшін толық жауап бере алмай жатырмын. Бірақ алдыңғы жолы эфирде де біз миома, киста болсын, по женский части көп эфир айтқанда гинеколог ханыммен бірге эфир жасаған болатынбыз. Бүгін енді бізде дұрыс тамақтануға байланысты эфир болды. Қаншалықты дұрыс тамақтану бізге маңызды. Сонымен қатар дұрыс тамақтанумен бірге осындай қосымша дәрумендерді қолданатын болсақ, деніміз сау, келбетіміз, дене келбетіміз сымбатты, әдемі болатыны сөзсіз. Хандар, соңғы минуттар қалды. 1000 теңге болсын, 2000 теңге болсын салып қойыңыздар, орын алып алыңыздар. Одан кейін барып, мүмкіндік уже болмайды. Египет чайына скидка бола ма дейді? Бұл жайында біз тоже қарастырамыз. Негізі жеңілдіктер бізде көп, сондықтан да дайрекке жазыңыздар, WhatsApp-қа жазыңыздар, осы номерге WhatsApp-қа жазсаңыздар да болады. Сұрақтарыңыз эфирді сақтап қойыңызшы дейді, сақтап қояйық, ұнаған сияқты. Алла разы болсын сіздерге де, амин. Көп-көп рахмет, жылы лебіздеріңізге көп рахмет. Эфир сақтаймыз. Қалай ішеміз тағы бір рет айтып жіберіңізші дейді. Иә, айтып жіберейін. Басқаларға да мүмкіндік, оған дейін мен айтқанға дейін мына жерден енді қоя салайын, иә. Сіздерге көріне берсін реквизит, өйткені үлгермей жатқан адамдарға мен не істеймін деп жатқан жоқ. Қараңыздар, мына жерде мен үлгермей жатырмын екі жақтап. Қараңыздар, ішу ретін айтып кетейін, иә. Міне, қара зере 160 капсула, күніне 2 мезгіл ішесіздер, бір капсуладан. Күніне 2 мезгіл, дозировкасы өйткені жоғары. Сондықтан да тек қана күніне 2 мезгілден бір капсуладан ішесіздер. Тамақтың алдын ішкен абзал. Өйткені тамақтан кейін ішсеңіз ижогасы келеді кішкене қара зеренің. Сондықтан да тамақтың алдын ішесіздер 10-15 минут бұрын. Күніне 2 мезгіл,
бір капсодан. Бұлны алған кісілерге уайымдамаңыздар. Егер сіз төлем жасап қойып, қалай ішемін деп уайымдап отырсаңыздар, уайымдамаңыздар. Жаза қоясыздар дайынға, қалай ішемін, жазып жібер, бітті. Біз сіздерге баршасын толық жазып береміз. Аудиомен жазамыз, видеомен звондаймыз. Барша мүмкіндік сіздерге жасап бергенбіз. Біз ол нәрседен уайымдамаңыздар. Сіздер алғаннан кейін осыны барша қолданып жатқан кезеңдерде қандай да бір проблемалар, сұрақтар туындаса, біз сіздерді жалғыз тастамаймыз. Әрқашан біз сіздермен біргеміз. Хабарласыңыздар, былай болып жатыр, былай болып жатыр, не істейін десеңіздер баршасын түсіндіріп береміз. Одан кейін дірі күніне бір мезгіл бір капсулдан ішсе таңертең ішіп алсаңыздар болады. Аш қарынға завтрактың алдында. Одан кейін барып омеганы тамақтан кейін 10-15 минуттан кейін ішесіздер. Жаңа айтып кеткендей, бұл май, майды жаңағындай тамақтың алдын ішетін болсаңыздар, кішкене тамақ келмейді да, сондықтан да бұны тамақтан кейін ішу. Сонда қараңыздар, комплексіне барлығы. Таңертең бір зелен ішіп алыңыз, дитриді қойып қоясыз. Обедке келдіңіз, обедтің алдында тамақ дайындап жатырсыз, бір қара зелен капсуласын ішіп алдыңыз. Одан кейін тамақты ішіп болдыңыз, ыдыс аяғыңызды жудыңыз, баршасын бітірдіңіз. Содан кейін омеганың бір капсуласын іштіңіз, болды. Бүгіндікке таңғы бір неңізді обедіңіз бітіріп алыңыз. Кешке ужинға тағы бір рет солай, күніне сіз уже болды, энергия алып алдыңыз. Өзіңіз елестетіңіз, кәдімгідей бір 2-3 лососьтың бір кусочкін жеп алған сияқты сезінесіз, кәдімгідей өз ағзаңыз витаминге толды деп есептейсіз. Енді қараңыздар, ханымдар, соңғы уақыттар қалды. Мен қазір уже сіздерге 30 минут айтамын, сондықтан да соңғы минуттарда 1000 теңге болсын, 2000 теңге болсын салып алыңыздар, үлгеріңіздер, ханымдар. Өйткені одан кейін бізде мүмкіндік болмайды. Және де мынандай қара зере қосылған керемет маска пленка сіздерге сыйлыққа болмайды, егер дәл бүгін тапсырып бермесеңіздер. Эфирде ғана кірген кісілерге осы маска пленканы береміз. Одан кейін барып айта кететін нәрсе, эфирді біз сақтаймыз ғой, сақтағаннан кейін осы эфирді көріп алып кісілер бізге жазып жүрмеңіздер, иә. Ондай болмайды. Осы эфирде ғана мен мана айтқан сияқты 23-30-ға дейін мүмкіндік береміз төлем жасауға. Егер ұзартыңыз десеңіз, мүмкін 12:00-ге дейін ұзарта аламын, бірақ одан кейін болды, төлем қабылданады. Егер жасап қойсаңыз, каспи беріп қойсаңыз, аржағында доплата жасау керек боласыз. 13490 теңге болады. Ертеңнен бастап бұл бокс 13490 теңге. Бұл 13490 теңгеге де арзан өнім. Мен сіздерге айтайын, арзан өнім. Өйткені сіздер басқа бір жерде біреуін өзін 14000-ға ала алмайсыздар. 14000 теңгеге ала алмайсыздар. Ал бұл жерде сізде үш өнім 13490 теңге. Мына нөмірді скриндап алыңыздар, төлемдеріңізді жасап үлгеріңіздер. Қазір мен сізге айтайын, Кәмшат ханым, айта қойыңыз, маған неше орын қалды? Примерно 2-3 орын ғана қалды, иә? 2 орын ма? 4 орын қалды. Соңғы 4 орын ғана қалған екен. Сондықтан да ханымдар, үлгерсеңіздер үлгеріңіздер, үлгермесеңіздер өздеріңізге. Мен мына жерде маска. Иә, комментарийді қосайын соңғы рет, сосын барып ұтысты ойнатамыз. Қалай ішеміз тағы бір рет айтып жіберіңізші деген манағы сұрақ болған. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Өте тамаша, керемет болып жатыр. Кәмшат ханым, келдірсіздер, көптен бері күткен Кәмшат ханым. Иә, жеріңізде қыздар, бізде соңғы орында ғана қалды. Мен мына қарап отырмын, белгілеп жатырмыз. Содан кейін қыздар, қазір жаңағы апата жіберген қыздар біздің көркем дәретіне жазып чектеріңізді жіберуді ұмытпаңыздар, иә. Қазір бізде міне уже тағы да бір орын кетті, соңғы 3 орын қалды. Қыздар, үлгеріңіздер, қазір қабылдап үлгереміз. Егер дәл қазір жіберсеңіздер чекті, қазір номер чекті қайда жіберемін деп жатыр мына жерде ханымдар. Мына жерге ашық қояйын мен тағы да, иә, нені. Өйткені үлгермей жатқан ханымдар бар сияқты мына жерде. Давай же, қыздар, үлгере қойыңыздар. Енді өздеріңіз үшін үлкен мүмкіндік. Былай қарап тұрсаңыздар, қыздар, магазиннен барып салған бір киім аласыздар ғой сіздер. Сол ақшаға қазір сіздерге 2 айлық курс болып тұр, тем более еще өздеріңіз ғана емес, сол жаңағы өнімді отбасымен бірге қолданса да болады ғой, әлбетте. Мысалы сіздер қараңыздар, қазір біреуін аласыздар, иә, айтып тұрмын, бір адамға 2-2.5 ай жетеді көбісі. Мысалы ақшаңыз жетпей тұр, иә, бір осы комплексті алып алыңыздар, күйеуіңіз екеуіңіз бірге шебересіздер, сосын ол сізге бір айға ғана жетеді. Результатын көресіздер, мен сізге 100% тіпті бере алмаймын, қояйын, 99% результат көресіздер, өйткені шынымен табиғи таза өнімдер. Мен өз ата анама да беріп жүрдім, қазір ханым да өз ата анасына беріп жүрді, сондықтан да біз өзіміз де ол нәрсені қолданып жатырмыз. Сондықтан айтпақшы, осы жерде мен бір рет айтып кетейінші, менің негізі мамам тоже өзінің анам өтінде кішкене тас болғандықтан ауырады да, қазір бірақ сол дәріні ішіп, сенесің ба, мен қара зере мен омеганы алып сыйлыққа салып жүрдім мамама, бірақ сенесің ба, результат прям күшті болып жатыр. Мен бір ай болған жоқ, әлі қолданғандарына жартаптан болды, бірақ айтады, мен уже басым ауырып, өйткені ол кісінің басы қатты ауыратын жеші, басым ауырғаны барлығы уже басылды, прям ырза болып келесі жолы өзім тағы да заказ беремін деп мәз болып жатыр да. Енді өзіңіз ойлап қарасаңыз, керемет. Гүлбала ханымның өзінің қа, мысалы біз сізді айтамыз, иә, эндокриндік системаңыз жүйеге келтіреді деп, осы мен әр эфирде әр жерде бір болғанда сіздер сөйлескен кезде де айтамын, иә, эндокриндік системаңыз жүйеге келтіреді деп айтамын. Не себепті айтамын оны? Сол өйткені қазіргі заманда осы гормондармен байланысты эндокриндік системадағы бұзылулардан бізде көп проблема болып жатады. Артық салмақ, басқа да басқа проблемалар көп осыдан болады да. Сондықтан да
сол нәрсені дұрысқа келтіреді деп мен сіздерге қанша айтқанмен де мысалы ол нәрсені біреулер елейді біреулер елемейді, бірақ бүгін Гүлбала ханымда мысалы өздеріңдесіздер иә, ттгсін қалай көтеріп кеткен, бірақ соны екі есе төмендеткен деңгейін көрдіңіздер иә. Пролактин болсын, ттг щитовидная железаның жұмысы, гипофиздің жұмысы болсын, баршасына сіздерге әсері өте жоғары болады. Сонда да ханымдар өздеріңізден аямаңыздар, өздеріңізден аяйсыздар, ол сосын сіздерге керісінше минус болып шығады да. Ертең барып соңында жүреді, барып валентинаны жаңағыны эутероксадын бір кусочек таблеткасын 2000 алады да, ол нәрсені оны қаншама айлап қол еще ол химикат та сені одан сайын бұзып отырды организмді. Сондықтан да міндетті түрде хандар, міне осы номерға 2000-3000 теңге болса салып қойыңыздар, одан кейін барып бізден жеңілдік сұрамаңыздар. Бұл жерде біз үшін емес, бұл өзіңіз үшін, өзіңіздің отбасыңыз үшін. Сіз егер деніңіз сау болса, мысалы элементарно егер мамаңыз мысалы әйел адам үйде көңілді болып витаминге толық болатын болса, бала да сондай болады да, жұбайыңыз да сондай болады. Ал егер де сіз өзіңіз ауырсыз, өзіңіз витаминсіз, иә мысалы бізде анамызды мысалы анамыздың бір көңіл күйі болмаса қалай біз бәрі үйдің көңілі тырнарайып кетеді да. Сондықтан да шынымен де аналарға маңызды да. Мен әйел адамдарға неге айтамын, бізде осы көбіне әйел адамдар отырады, әйел адамдар қарайды да, шынымен де аямаңыздар. Барып мерекейдан басқа да басқа орифлеймнан аласыздар иә, барып 30 000-ға 40 000-ға аласыздар, сырт келбеттеріңізді әдемілеуге аямайсыздар да, а бірақ ішкі жақ бұзылып жатыр да, ар жағында сен жылап жатыр, маған бер витамин бер витамин деп жатыр, а елемейсіздер. Елемейсіздер, сосын барып балаңыздан шығады, елемейсіздер, сосын жұбайларыңыздан ол шығады проблема. Аурасыздар, еще қалай аурасыздар, айлап аурасыздар ғой. Сонда сондықтан да міндетті түрде осы мүмкіндікті жоғалта алмаңыздар. Біз ұрыспаймыз айтады ғой, дұшпан күлді дұшпан күлдіріп айтады иә, тосатып айтады деп. Сондықтан да шынымен де сіздерге барынша жанымыз ашығандықтан, шынымен де сіздерге денсаулықтарыңыз мықты болса екен дейміз. Біздің әр осы тілеріміз, осы кіріп отырған адамдардың баршасын сіздердің аман есен сау болғандарыңызды қалаймыз. Қазір пандемия заманы, иммунитеті жоғары. Осы пандемия немесе бар ғой, бізде алдында осы қара зере мен омега 3-ді алып бір кісі осы пандемияда қолданып коронавирус жем шықтым деген болатын. Иә, енді соған әсерін етті иә, әр нәрсе себепші иә, бәрібір нәрсені ниеттеніп ішіңіздер, міндетті түрде ниет болған жерде әрқашан результат болады. Содан кейін достар, мынандай нәрсе бар да, енді осы арада мысалға өзінің қарт ата аналары бар кісілер қарап отырған шығар мүмкін араларыңызда иә, ол кісілерге негізі қымбат подарок сыйлықтар керек емес та, негізі ойлап қарасаңыздар оларға қазір важный нәрсе денсаулық та. Вот сіздерге айтып жатыр бағанан бері мысалы Гүлдана ханым зарлап айтып жатыр да, ата аналарыңызға сыйлаңыздар қарт кісілерге деп. Ол кісілерге мысалға ешқандай зияны жоқ негізі, бұл өнімдердің барлығы табиғи өнімдерден жасалғандықтан, еще халал болғандықтан, құрамында әртүрлі ферменттер, витаминдер, микроэлементтер кездескендіктен бұлар өте пайдасы жоғары да ата аналарыңызға. Олардың мысалға әрбір денсаулығы, мысалға біреуінің өкпесі ауыруы мүмкін, өкпесімен қатар бауыр ауыруы мүмкін деген сияқты, солардың барлығын емдейді, жазады. Соны сыйлыққа сыйлаңыздар деген сияқты. Әлде қараңыздар, еще осымен қоймай біз сіздерге еще бүгін жеңілдік беріп жатырмыз. Негізі маска еще маска пленка, маска пленка енді бар ғой, қалып отыр ғой бізде қыздар деген. Бұны кәдімгідей бізде енді негізі ұшырып алып кетеді, ұшырып алып кетеді. Эфирге қатысып жатқан адамдарға всегда повезло бар ғой, бір подарканы алып кетеді ғой өздерімен бірге. Қараңыздар, мына жерде жасыл несі бар, бұл нәрсе жаңағындай, бұның тек қана табиғи таза өнімдерден. Давайте қыздардан скриндап ала қойыңыздар, қазір хотя бы 1000 теңге 2000 теңге болсын жіберіп алыңыздар. Давайте былай істейік, вообще 1000 теңге шықпайса жарайды, разрешение берейік 500 теңгеге. Иә, 500 теңгемен орнап алыңыз. Мен тағы да 5 орын ашайын, уже бізде орын бітті, бірақ тағы 500 орын ашайын, 5 орын ашамын. 5 орын ашамын, қыздар шынымен айтамын, 5 орын ашайын, 5 орыннан кейін бізде маска пленка да уже бітеді, скриндап алыңыздар. Беске санаймын, 1 2 3 4 5. Менің оқырмандарым пысық, негізі нереально пысық. Скриндап алды, кеш кірген ханымдар да болып жатыр. Сонда біз қайталап қайталап сіздерге айтып жатырмыз, ешкім үлгермей қалмасын. Масканы аптасына 1 рет па дейді, 2 рет қолдансаңыз болады. Мысалы аптасының басында прям вторник күні қолданасыз, тағы бір жұма күні қолдансаңыз 2 мезгіл 2 рет өте керемет. Чекті қайда жіберемін, жаңағы сіз қайда төлем жасадыңыз соған жіберсеңіз болады. Сосын қыздарына маска жайлы мысалға сенбей тұрсаңыздар, қалай мынаның результаты бар ма жоқ па десеңіздер, отырыстарды қараңыздар. Отырысты қараңыздар, неше түрлі результаттарды көресіздер. Неше түрлі не затқа жеңілдік дейді, батыстан жазатқан сияқты. Батысқа сәлем, бізде батыстан өте көп, жаңа өзеннен, Ақтаудан кісілер көп жазып жатады. Соған қарамастан енді кәдімгідей ол кісілерге бару ұзақ та уақыт, негізі 5-6 күнде барады. Соның өзіне қарамастан көп бізде хандар алып жатады, кәдімгідей қайта қайта алып жатады да. Сондықтан да прям респект батысқа. Қараңыздар, мына жерде жеңілдік бізде омегаға,
қара зере және д3 үшеуі бірге, негізгі бағасы 13490 теңге, 2 жарым айлық витаминный комплекс 13490 теңге, не деген супер баға десе, бірақ соған қарамастан бүгін біз үшін, бізде бүгін Гүлбала ханымнан келіп отыр көп кісілер, өзіміздің де тұтынушыларымыз бар, оларға арнап осы иммунбоксты 11890 теңгеге береміз. Емізулануларға бола ма дейді, әлбетте болады. Не, Гүлбала ханымдар енді қосып отырған кісілер бар екен, бірнеше кісі жазып отыр. Тағы да бір кішкене мен түсіндіріп жіберейік, ол кісілер де үлгеріп қалсын, ол кісілер де лайықты. Давайте көрейік. Айта саласың сонда тағы да бір рет надо түсіндіре салсам. Иә, қараңыздар, жаңа ғана кірген кісілерге, қараңыздар, қара зере 160 капсула, 2,5 айлық комплексі. Бұл нәрсе көмектеседі. Бұл өлімнен басқасына бәрін ем болған қара зере, жүрек қан тамырлары, ең басты жүрек қан тамырлар жүйесіне, эндокриндік системаға, жыныс несеп жолдарындағы проблемаларға өте жақсы көмектеседі. Сондықтан да, оны қолдану өте маңызды организм үшін. Қандай организм болса да, емізулі аналарға міндетті түрде жүкті келіншектерге қара зерені болмайды, бірақ омега мен Д3 міндетті түрде. Омега неге? Баланың костный мозг дамуы үшін, когнитивный способности дамуы үшін өте қажетті. Когнитивный способности деген не? Баланың ойлау қабілеті. Баланың деген болашақта ақылды, сондай күшті бала болу үшін кәдімгідей омеганы қолдану керек. Дәрігерлер міндетті түрде айтады, соңғы семестр жаңағыдай триместрлардан міндетті түрде ішу керек екен. Сондықтан да міндетті түрде қолданыңыз. Қазір жүктілік кезі болса қолданыңыздар. Қара зерені алып қойыңыздар, бұл 3 жылға дейін шыдайды, қақпағын ашпасаңыздар 3 жылға дейін шыдайды. Иншалла босанғаннан кейін қолданасыз. Ол кезде де міндетті түрде керек болады. Машаллах, әдемі қыздар, рахмет, алла разы болсын. Және де бүгінгі бізде жеңілдікпен сіздерге осы маска-пленка сыйлыққа. Маска-пленка сыйлыққа. Үлгерсеңіздер, үлгеріңіздер, үлгермесеңіздер, енді өздеріңіз біліңіздер. Біз ешқандай да бүлде жеңілмейміз. Біз жеңіліп жатырмыз. Сіздерге жеңілдіктердің басасын бәрі деп сыйлық. Енді қандай жеңілдік болуы мүмкін, бұдан артық деп мен ойлаймын. Сегіда осында эфир болса, сіздерге жеңілдік жасап тұрамыз. Эфирге де қатысып тұрыңыздар. Енді бұл жеңілдіктер мысалға бүгін тоқтайды иә, мысалы эфирден кейін біраз оқырмандар біледі, эфирден кейін бұл жеңілдіктерді біз ойнатпаймыз ешқандай да. Ешқандай сыйлықта ештеңе бермейміз, тек эфирге қатысқан жандарға. Сондықтан уақытыңыз бар ма, шансыңыз бар ма, мүмкіндігіңіз бар ма, не үшін өріп қалмасқа, сіздің денсаулығыңызға бізге емес. Қанша уақытқа дейін ішу керек? 3-6 айда. Егер Д3-дің уровеніне сіз жеткіздіңіз ба, нормальный уровеньге келді ма, онда қоя тұрасыз. Бірақ қараңыздар, бұл Д3 ондай емес та, бір жеткізіп алдым болды, жүре беремін, бір жыл, екі жыл деген нәрсе жоқ та. Ол кәдімгідей регулярно тексеріліп отыру керек. Любой нутриолог, любой жаңағындай диетологқа барсаңыздар, осы нәрсені сіздерге айтады. Жаңа Гүлбала ханым да сөйтіп айтып кетті. Сондықтан да міндетті түрде анализ тапсырсаңыздар, тапсырмасаңыздар, сол нәрсені бақылаңыздар. Мысалы қараңыздар, Д3-дің уровеньін жеткізу үшін примерно күніне бір 4-5 ананас жеу керек екен да. Сіз қараңыздар, ананас деген қалыпшы ол табиғи ананас болу керек та. Кәдімгідей табиғи. Мысалы айтады, мен балық майын мүмкін біреулер арша, мен балықты кәдімгі жеп жүрмін деген сияқты нәрсе. Иә, балықты ұнатпайтын кісілер де бар ғой. Мені мысалы ұнатпаймын, балық майы мысалы жай, мысалы карась сияқты балықты жеулеріңіз мүмкін иә. Онда жоқ ондай ма? Жоқ, лосось сияқты, скрумбе сияқты кәдімгідей қымбат қызыл балықтар бар ғой, тынық мұхитында жүретін жаңағы теңіздің балықтары болу керек та, сондай балықтардан ғана аласыз омеганы. Ал сіз ол омеганы қайдан аласыз? Ондай балықты жеу бізге енді орта деңгейдегі тапты адамдар үшін өте қымбат, өте бағалы. Сондықтан да сіздерге мұндай мүмкіндік болып тұр да, осы капсуланы ішіп алдыңыз, рахат жүре бересіз. Қараңыздар, мынау үш өнім 11890 теңге. Білмеймін, бұндай бұл жеңілдік баға бүгінгіден эфирде болып жатыр. Иә, еще маска. Еще маска. Біз осы уақытқа дейін сыйлыққа мысалға басқа, мысалы кәдімгі маска бердік, обычный маска. Кәдімгі маска бердік. Ол да керемет өнім. Мысалы 5 бердік біз, біреу емес 5 бердік. Алған кісі біледі. Бұл жолғысы енді мынаның өзінің бағасы жеке қанша тұратын еді бізде? Осы масканың 3000-ға жуық тұрады маска. Бұны да біз жеңілді, біз енді білесіздер ғой, бағалар өте қолжетімді. Негізі басқа жерлерге қарасаңыздар, ойлаңызшы енді, сіздер 5000 теңге, 3000 теңгенің маскасын, еще мынада 13000 теңгенің қалай иммунобоксын иә жеңілдікпен алып тұрсыздар, мына мысалы 11890 теңгеге алып тұрсыздар, мына вообще бесплатно. Ойлап қарасаңыз енді бұл прям сіздің возможность қой сізге. Сіз ұтып тұрсыз ғой, мынада премиум екі бірақ пен екі қоянды ұтып тұр деген бар ғой. Әлбетте, әлбетте. Мына жерде 3 жасар балама ибупрофен аллергия сыйып не беруге болады дейді. Енді қараңыз, 1890 теңге. Иә, болмайды. Егер сыйып болып жатса, оны тоқтата қойыңыз. Ол нәрсені одан кейін барып жаңағындай аллергологтарға, нелерге барып, дерматологтарға барып көрсетіңіз. Жаңағындай енді педиатрларға көрсетесіз ғой. Неден болып тұрған ибупрофеннің құрамында әртүрлі нәрсе бар ғой, соның біреуіне аллергиясы болып тұр деген сөз. Сондықтан да оны былай сырттан көзбен қарамай кәдімгідей барып тексертіп алыңыз. Баланың денсаулығын ойнауы болмайды иә. Содан кейін барып біліп алғаннан кейін уже осындай біздің детский боксада қолданасыз. Бұл жерде негізі бізде аллергия балада бұл өнімдерге мүлде жоқ. Бізде қанша матмар алды, бірде бір аллергия болды деген әңгіме жоқ та, өйткені құрамы табиғи таза өнімдер,
қаразері омега. Мана айтып кетсе, әр организмге қажетті витаминдер комплексі. Бағасын тағы да сұрап жатыр қыздар, көрмей қалған қыздар бар, жаңа кірген қыздар бар. Негізі бағасы 13490 теңге, хамдар. Бірақ бүгін эфирде төлем жасаған қыздарға 11890 теңге. Хотя бы, еще жеңілдікпен сізге маска пленканы сыйлыққа береміз. Жеңілдік маска пленка, еще енді білмеймін, осындай керемет бағасын түсіндірулер бар. Қыздар жаңа айтып өткендей, 1000-2000 теңгеден болса, орын алып қойсаңыздар болады. Не үшін орын алып қоясыздар? Ертең мұның бағасын вообще біз сіздерге бермейміз, ешқандай масканы сұрасаңыздар. Бүгін эфирден келдім деп 1000 теңгемен орын алып қойсаңыз, бүгінгі эфирге қатыстым деп 1000 теңге жіберіп қойыңыз. Ертең жазыңыз бізге, потом біз сізге сол бағада береміз. Сол сыйлықпен бірге. Біз негізінде жаңағындай 20 ғана кісіге орын алған едік, бірақ та бізде 5 орын тағы аштық. Жаңа тоже оплата бар. Уже 2 адам төлеп қойды, так что 2-3 ғана орын қалды шынымен қыздар. Бұл жерде біз мен ұсынып жатырмын, өте керемет дейді, керемет ем болсын дейді. Береке қандай пайдасы бар дейді, алып қояйық мына комментарияда, өйткені көрінбей қалып жатыр. Иә, давайте қыздар, скринді алыңыздаршы, сұрап жатыр, скриндерші деп қыздар. Жаңа кіріп жатқан қыздарға сәлеметсіздер ме, қош келдіңіздер. Біз қай уақыт балаларын ұйықтатып демалып тамағын бермеймін. Неге себепті осылай уақытқа қоямыз эфирді? Өйткені әйел азамат енді ол күні түні жұмыста, иә, баламен әрқашан. Сондықтан да біз сізге барынша осы уақытты ыңғайлы уақыт ретінде таңдап айтпақшы. Қыздар сұрап жатады, мына осы өнімдердің сертификат алған ба деп. Барлығы сертификат алған, уайымдамаңыздар. Түркияда жасалған, міне өздеріңде көрсеңдер болады, прям Түркияда жасалған сертификат алған. Екеуміз енді арпалысып мен сөйлеймін сізге барша түсіндіруге тырысып жатырмыз. Енді өзіміз пайдасын көргеннен кейін сіздер де көрсін деген ниетте біз ниет қой. Қараңыз, бүйрекке қандай пайдасы бар дейді. Бүйректе воспаление, инфекциялар көп болуы мүмкін. Өйткені біз жаңағындай дұрыс тамақтанбауымыздың әсерінен болуы мүмкін ол нәрселер. Енді көп жаңағындай оған факторлар бар. Енді оны айтып жатпаймыз. Бірақ та жүрек жаңағы сол бүйректегі мына толған бүкіл шлактарды, токсиндерді қабыну процестерін қара зере сізге шығаруға көмектеседі. Міндетті түрде көмектеседі. Тек қана мысалы осы біз баш организмдегі белгілі бір шлактоксиндерді шығаруға көмектеседі. Бүйректің жұмысын жақсартады. Мочегонный действиесі өте жоғары, противоинфекционный инфекция өте жоғары. Тек қана өтте, мысалы, біз енді жаңағындай противопоказаниесін айттық, мысалы, жүктілік кезінде болмайды дедік. Одан кейін барып өтте тас болса, үлкен тас болса, ол тастың өзін қолыңызға жіберу мүмкін де. Сондықтан оны қолдануға болмайды, ол кезде болмайды. Ақтөбеге жібересіз бе? Әлбетте жібереміз. Қазақстанның қай жері болсын жібереміз. Хандар, сонда да үлгеріп қалыңыздаршы, өтініш, үлгеріп қалыңыздар сіздер үшін, сіздердің денсаулықтарыңыз үшін. Шанс бар кезде қалыңыздар. Кем болғаны маскаға. Жаңа көрдіңіздер, дәрігердің өзі айтты, жаз деп қысты таңдамайды, жыл мезгіл, 12 ай бойы ішу қажетті витаминдер, қанша теңге деп жатқан хандарға бүгінгі біздің жеңілдікпен 11890 теңге. 11890 теңгеге үлгерсеңіз, үлгердіңіз бүгінгі эфирде, одан кейін болды, бізде жеңілдік жоқ. Бірақ егер ақша жағынан қазір қиындық туындап тұрса, 1000-2000 теңгемен болсын, предоплата жасап орын ала аласыздар. Чекті осы номерге жібересіздер, осы номерге предоплата жасап, чекті номерге жібересіздер, осы 1910 деген номерге. Қыздар жақсы ма? 1000 теңгемен болсын, 2000 теңгемен болсын орын алыңыздар. Иә, бұл ауруларына пайдасы бар, өйткені құрамында әртүрлі витаминдер кездеседі. Тем более қара зересіге пайдалы болады осы жерде. Қара зере міндетті түрде көмегін тигізеді буын ауруларына. Сонымен қатар сыртқы қолданыстарға бізде жаңағындай майздар бар. Данханзай, страусиновое масло бар, қара зере қосылған майз бар. Соны да қолданыңыздар. Иә, барсатқаным болады. Қайта айтыңызшы, өтініш қазір ғана кірдім. Тағы да бір мына жерде не деді? Өзіңіз бірет сөйлеп, мына кісімен сөйлесіңіз. Мына жерде нелер көрсетейік, қараңыз, қандай нелер бар екен бізде. Бізде бүгін жеңілдікпен бізде осы керемет иммунбокс. Осы иммунбокс үш өнім, 2-2,5 айлық витаминный комплекс. Соны бүгін біз сіздерге небәрі 11890 теңге жеңілдікпен береміз. Қараңыздар, бүгін қандай бізде жеңілдіктер, супер жеңілдіктер болып жатыр. 11890 теңге. Бір сағатын астам тыңдап жатырмын дейді. Көп рахмет сізге, бізбен бірге болғансыз, жаңа келген кісілерге барша біз тырысып жатырмыз түсіндіруге. Сіз енді біліп жатырсыз, иә, не болып жатқанын. Жаңа кірген кісілер білмей жатыр, оларды да қалдырғымыз келмейді, олар да мүмкіндікті жоғалта алмасын, алып алыңыздар, өйткені шынымен мұндай мүмкіндік күнде болмайды. Хандар, результаттарды бір көрсетіп жіберейін, чтобы сіздер де міне өшіре тұрайын комментарийді, қарап алыңыздар, міне қалай пайдасын тигізген. Оқып шыға қойыңыздаршы, егер сіздерге қиын болмаса, содан кейін де ойланып көріңіздер, прям пайдасы тимейді ау деп мынандай сұрақтар туындап жатырсыздер. Или болмаса біздің көркемнің астында актуальный да көркем отызтар деп тұр. Отызтар бір, отызтар екі деген сол жерін қарасаңыздар бар ғой, 1040 отыздыр оның бұл алғанда. Енді қараңыз, адамдар аздап жаңағындай не істеп жатыр да, басқа да төлем жасайды, что то бір қояйын.
Давайте им сомырды көреміз. Жана кірген кісілер бар еді, жана айтып жатық. Столарға тағы бір уақыттан басып жатыр. Уақыт асып кетті негізі. Біз орын санда бір екі орын, екі орын. Последний раз қоямыз қыздар. Скриндап алыңыздар. Сағат 12-ге дейін күтейік. 12:00-ге дейін күтемін. Одан кейін барып эфир аяқталады. Біз қазір жеңімпазды анықтаймыз. Бахорницада кім ұтады, маған өте қызық болып тұр. Кәдімгідей енді бізде осы көп адамдар күшті-күшті комментарийлер жазып, естіген адамдар өте көп, сондықтан да иншалла ең осы ниеттеніп, шынайы ниетпен қатысқан кісілер ұтсын. Енді тағы соңғы рет айтып кетейін. 2,5 айлық витаминный комплекс, небәрі 13490 теңге тұратын осындай керемет иммун боксты бүгін, дәл бүгін эфирде тапсырыс жасаған кісілерге, төлем жасаған кісілерге, 1000-2000 теңге осы предоплата жасаған кісілерге мен 11890 теңге жеңілдікпен беремін. Бұл қоймай, осымен қоймай, сіздерге еще қосымша мынандай керемет сыйлықты береміз. Маска, пленка сыйлыққа. Енді осыдан кейін сіздер тапсырыс бермесеңіздер, өздеріңізге енді бажасы, тек қана біз барынша сіздерге мүмкіндіктерді бердік, қанша пайда екенін айттық. Қандар, біз өзіміз уақытымыз негізі дедлайннан асып кетті, уақыт біз негізі бүгін 23:00-ге дейін ғана болуымыз керек болған эфирде. Жазғаннан кейін ешкімнің көңілін қалдырғымыз келмейді. Последний раз скриндап алыңыздар. Скриндап алыңыздар да, 00:00-ге дейін, 12:00-ге дейін үлгеріп қалыңыздар. Хандар, үлгеріп қалыңыздар, достарыңызды шақырыңыздар, біз қазір жұма сыйлығын ойнатамыз. Керемет бахорница бүгін бізде... Все, последний раз, қыздар, мен өшірдім. Скриндап алғандар үлгерді, үлгермегендер енді дәретке жаза қоясыздар. Кеттік. Ойбай, өлшіттеп мынаны өшімеппін ғой. Все, қыздар, енді көптен күткен бахорницаны, яғни конкурстың жеңімпазын анықтаймыз. Әдеттегідей жеңімпазды рандомайзер приложениесімен анықтайтын боламыз. Бәрі әділ түрде болады, сіздердің көз алдарыңызда бәрін бірге анықтаймыз. Хандар, міндетті түрде эфирде болу керексіз. Содан кейін, айтпақшы, осы жерде бір рет айтсаңызшы, қыздар. Негізі бар ғой, сторисге кіріп тұрсаңыздар, иә, біздің стористерді бақылап тұрсаңыздар, посттарды бақылап тұрсаңыздар, жаңадан келген өнімдермен танысасыздар. Қандай өнімдер? Олардың барлығы біз мысалы Қазақстаннан алмаймыз ешқандай өнімді. Олардың барлығы шетелден келетін, барлық адамдардың кәдімгі жаңағы сараптамадан өткен барлығы әрқайсысы сертификатталған өнімдер, иә, Түркиядан келеді мысалға, араб әмірлігінен келеді, тағы египеттен келетін өнімдер, пәкістан келеді, осы елдерден келетін прям адамдарға, ол жақтағы адамдарға да пайдасы тиген өнімдердің барлығын әкелеміз. Мен кішкене тұқтан тұрмын, оған ренжімеңіздер. Орын бар ма? Қазір 5000 салсақ, иә, бар. Сіз үшін ашамыз, иә, давайте ханым, сіз үшін бір орын береміз. Өйткені енді кіріп отырсыздар, иә, біз ешкімнің көңілін қалдырғымыз келмейді. Кіріп отырсыздар, жаңағыдай жазып отырсыздар. Жаңа кісі скриндап ала қойыңыздаршы осы номерді. Осыған скриндап алыңыз да, оплатаңызды жасап жібере қойыңыз. Зухра ханым, сіз үшін, тек қана сіз үшін осы номерге 8705-705-1910. Қыздар, үлгіріп қалсаңыздар, үлгіріп қалдыңыздар, үлгермегендер уже өкінішке орай бұндай жеңілдік болмайды. Гүлдана ханымның өтінішімен аштық. Ендіше үлгеріңіздер сіздерге. Сізге, сіздерге орын ашып берсе, басқалар ренжіп жатыр, иә, мысалы айтады, бізде бір жарым сағат болды, бізге де мысалы дедлайн да уақыт бар, нәрсе әркімнің уақыты алтын уақыттары бар, бірақ жаңағыдай осындай келіп жатыр кісілер, жазып жатыр, сондықтан үлгеріп қалыңыздар ханымдар, барынша үлгеріп қалыңыздар. Зухра ханым, сізге бұл аштық. Басқа да не нарда айтып жатыр, жақсы, осыны пайдаланып жүрмін, жақсы екен, пайдасы тиіп жатыр деп. Машалла, результат бар, қолданып жатқан адамдар бар. Өздеріңіз жатыр да комментарияда, мысалы сіздерге отырған 50 шақты адам болсаңыздар, соның арасынан жазып жатыр да бізге. Сонда біз бұл үш, біз үшін өте сіздер де қимаймыз, осылай отырыңыз енді. Аптасына бір ақ рет негізі аз сияқты, иә, сіз қалай ойлайсыздар? Давайте былай істейік, иә, аптасына екі рет кірсек қалайсыздар? Эфирді мысалы түстен кейінгі уақытқа қойсақ, тағы да осылай бұл жерде мысалға чисто өнімдермен таныстыру болады, соған сондай эфир жасасақ қалай қарайсыздар? Төменге плюс тағы да бір ойларыңыз болса дәретке жазыңыздар, иә, бізде көп кісілер пікірлерін жазады. Мысалы алдыңғы жолда намазинг ойнаттыңыздаршы дейді, бізде намазинг ойнаттық, бахорница ойнаттыңыздар, ойнаттық, тағы да не айтасыздар? Сіздердің барша желанияларыңыз біз үшін бірінші орында, сіздердің денсаулықтарыңыз, сіздердің желанияларыңыз, сіздердің бізбен бірге болуларыңыз біз үшін үлкен құрмет. Бірінші алланың қалауымен, екінші сіздердің қалауларыңыз. Содан кейін құрметті оқырмандар, жаңа мен айтқан идеяны тағы да бір рет қайталап өтейін. Плюс басып жатыр қыздар, иә, егер де осындай тағы да өнімдерді таныстырғанымыз қаласаңыздар, тағы да мысалға түстен кейінгі уақытта, мысалға обед уақытында сіздер бос боласыздар ғой, обед уақытында тағы да осылай эфир өткіземін, сол жерде өнімдерді таныстырамын, қандай өнімдер бар екен, кімге неге пайдалы, бірге ақылдасамыз, бірге шешеміз, кімге қандай ауру деген сияқты. Қалай қарайсыздар? Плюс қалдырып кетіңіз, ұнай ма сіздерге? О, жандарым, қуаныштымыз, сіздермен бірге осылай шыққан бізге де ұнайды. Мына жерде уже күнделікті қандай керемет туғандар бар, иә, сіздерге рахмет көп көп, біз енді всегда бірге болып поддержка жасап отырғандарыңызға ризамыз, алла разы болсын. Бірінші
Жақсы, олай болса сіздеріңде алтын уақыттарыңызды алмайық. Үлгеретін жанда жаңағы скрындап алған оплата сол жүйе скрын жасап, бізге оплатаны жібере қойыңыздар. Жаңа айтқанымыздай, сіздерге де шанс береміз. 1200 теңгемен үлгеріп қалыңыздар. Қранша көп ойнатыңыздар. Сіз біздің қранша мен де кетті өнім. Қазірін аудара қоямын. Мен тұрмайын. Маңнан ұшап, маңнан болмаса өремі. Давайте. Әкеле қойыңыз. Қараңыздар, қызар, қазір анықтаймыз. Қараңыздар. Бір адам я бізде. Бір адам жеңімпаз болады. Старт басталды. Қазен кішкене мынандай не болды. 15 секундтық реклама. Уже білет адамдар бұны. Детский витаминер ойнатынышы дейді. Ойнатамыз. Иншалла, бәрі жасын сен үшін ойнатамыз. Сәттілі. Айтпақшы, стористі бақылап отырыңыздар. Стористе сұраймын мен қандай не ойнатамын деп. Содан кейін етің ренжімеңіздер. Жарай ма? Стористе бірге анықтаймыз. Мен сол жерге қоямын. Шақырып үлгеріп қалыңыздар. Қалыңдар, қазір болмай қалса ренжімеңіздер, иә? Міндетті түрде эфирде болу қажеті шарты бар. Витамин ойнатыңыз. Витаминдерді ойнатамыз. Бәрін ойнатамыз. О, міне, келді. Убрать победителя. Случайные числа. 31-ші шыққан адам. Бұл кісі бізде енді алдында жеңімпаз болған. Басқа кісіні көрейік, иә? Міне, Солнышко Мая деген кісі. Бар ма, мына кісі? Давай тексеріп жіберіңіз. Давайте тексерейік. Қыздар, қараңыздар, осы кісі бар ма? 28-ші болып шығып тұр бізде. Солнышко Мая. Беске дейін санаймын қыздар. Беске дейін иә, үлгеріңіздер. Енді прям шоке болып жатырмыз бұл кісі бізде. Енді бір жеңімпаз. Солнышко Маяна бар ма, ханым? Жоқ сияқтымын, маңдан бері жазған арасында мен көрмеген сияқтымын. Бар ма? Жоқ екен деп жазып жатыр. Давай беске дейін санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, иә? Жоқ, хорошо. Басқа адам. Отыз бес. Орын күл. Алда берген. Бар ма? Орын күл. Алда берген. Кәне, тексер көрмізші бар мекен. Қазір есікте қойық. Орын күл. Жоқ, жоқ, деп жатыр мына жақта. Кәне, көрейік. Давай беске ен санайық. Әрқайсына уақыт берейік. Енді ол кісілер де қатысып ойнап жатыр ғой. Бір, екі, үш, төрт, бес. Енді алла. Алып деген сияқты ғой. Орын күл алда берген, закрыт аккаунт екен, білмейді мына жерде көрсетпей тұр. Хорошо, жақсы, онда басқа кісіні айтайық. Ол кісі тек эфирге қатысқандардың арасынан ғана таңдаймыз деп айтқанбыз, иә? Қандар, ол нәрсе шартта бар, ескертілген, сондықтан да эфир сақталады, көрген кісілер болса ренжімеңіз. Гүлназ Жексенбай деген кісі, Жексенби, иә. Гүлназ Жексенби. Сіз барсыз ба, кәне көрейікші? Гүлназ нүкте, иә, нүкте Жексенби, андай зыммен. Давайте қараңызшы, сіз барсыз ба, Гүлназ ханым? Қараңыздаршы, енді қандай мүмкіндік туып тұр, бірақ осылай өздері кірмей жатыр эфирге, иә? Өкінішке орай, әлбетте аян енді. Гүлназ Жексенби бар ма? Бір. Мен осындамын дейді, планета. Жоқ, ол планета Шолпан, ол басқа кісі. Гүлназ Жексенби, міне тауып тұр ма, бұл кісінің мына жерде ол бізді белгілеген бе екен? Кәне, написаттан қарап көрейік. Написатта жоқ. Жоқ, бұл кісі бізді белгілемеген шарттарды орындамаған. Осы кісі ма, Гүлназ Жексенби, дұрыс па? Жоқ, бұл кісі шарттардың ешқайсысын орындамаған ғой. Қараңыз, орнамаған шарттарды. Шарттарды орнамаған екенсіз не? Бар ма, қайда? Қараңыз, бізді белгілемегенсіз, бірақ бізге патентация еткен екенсіз. Өкінішке орай шарттарды толық орнамағандықтан басқа кісінен қабылдауымызға тура келеді. Келесі жолы енді барынша қабылдап отырсыңыз. Өкінішке орай шарттар толық орындау міндеті, иә ханымдар? 15-ші адам дейді. Елмира Мұса жеті. Елмира Мұса жеті. Қыздар, Елмира Мұса жеті бар ма? Мен көріп тұрған жоқпын, чатта жазыңызшы, тағы да плюс қалдырыңызшы, бар болсаңыз. Иә, бізді белгілеген екен, сторис әкене көрсететін кісілерге. Міне, бізді белгілеген. А, бармын дейді міне, Елмира. А, все, супер. Міне, Елмира ханым бар екен. Шарттарды орындап па, бірге тексерейік. Мен подписация атады күні, подписация. Иә, бізге подписация еткен, шарттарды орындаған. Енді бұл кісіні қазір қабылдаймыз, Елмира Мұса. Кәне, көрейік біздің соңғы неге. Бұл мес қой. Жалпы шарттардың барын толық орындаған екен. Құттықтаймын сізді, Елмира Мұса ханым.
сіз жеңімпаз атаныңыз қазына өзіне жазайық, шекесіне. Құттықтай қояйық бағашамыз бірге. Біреудің қуанышына екінші адамның қуануы. Жаза қойыңыз. Қазір құттықтаймыз. Міне қандай керемет, біздің оқырмандар қуанады ғой бір-бірінің қуаныштарын. Әлбетте, әрқашанда қолдайды, бағашасы құттықтайды, құттықтаймыз. Келесі де берсе, енді сіздерге берсін. Сіздер де соған лайықсыздар. Главный шарттарды орындап отырыңыздар, сіздер үшін барлығын жасаймыз біз қолымыздан келгенше. Бүгін бізде кірген кісілер ешқандай да бір ұтылды деп ойламаймын, себебі бұлар жеңімпаз атанбаса да көп кісілер бүгін жеңілдікпен күшті сыйлықтар алып қалды. Көп кеңестер алды Гүлбала ханыммен бірге болды эфирде, иә. Сондықтан да хамдар, міндетті түрде сізді 12:00-ге дейін күтеміз. Мана скринді алғандарыңыз болса, скринді мен жіберіп алыңыздар. Біреулерден ақша сұрап болса да жіберіп алыңыздар, үлгеріңіздер, өйткені мұндай мүмкіндіктер жиі болмайды. Қыздар сосын стористерді қарап жүріңіздер. Стористерде мен жалпы сұраймын сіздерге, не керек екен, идеяларыңыз болса жаза қойыңыздар. Давайте осындай жасайық, стористе осындай болсыншы, бізге керек деген сияқты. Әрқайсыларыңызды тыңдауға дайынмын, барлықтарыңыздың сұрақтарыңызға жауап беріледі. Қандай да бір ауыр бірдеңелер пайда болған, өзіңіз сезінсеңіз, өзіңіз жаман сезінсеңіз, біздің дайректке жазсаңыздар, біздің менеджер қыздар сіздерге шығады, иә. Ол кісілердің барлығы өте білімді кісілер, қорықпаңыздар. Сіздермен сөйлесіп сол ауруларға қандай ем бар екендігін жаңа көрсететін болады. Сіздердің пікірлеріңіз біз үшін еще оны қолданған кісілердің пікірлерін де жібереді. Не Гүлдана ханым өзі зерттеп отыра, соның барлығын. Сіздердің пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды, сіздердің денсаулықтарыңыз біз үшін өте маңызды. Әрқашан сол үшін біз жұмыс жасаймыз. Сондықтан да бірге болғандарыңыз үшін көп көп рахмет. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін әр сайын жұма сайын сіздермен көрісуге қуанышты, қуана қуана келеміз эфирге. Енді бұйырса басқа да аптаның күндерінде бірге көрісуге ала жаса сол ниеттеніп отырмыз. Көптеген қыздар бізді қолдады, сондықтан да кісілерге көп көп рахмет. Қайырлы түн, түн тыныш болсын. Жақсы көреміз барлықтарыңызды. Жақсы, сау болыңыздар.